Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – ұлттық тағамдар, мәтін. Бүгінгі сабақта мұғалімнің көмегімен мәтін жанрын анықтайсыңдар. Сурет бойынша мәтін құрайсыңдар. Көркем жазуға дағдыланасыңдар. Сабағымызды жұмбақ шешуден бастаймыз. Ең мықты дәрі – жұрттың бәрі аңсап ішер, бал тәтір дәмі ненің нәрі? Қане, шешуін ойланып көріңдер. Я, балалар, бұл жұмбақтың шешуі шұбат. Шұбат туралы білгілерің келсе, келесі тапсырмаға назар аударыңдар. Бірінші жаттығуда берілген мәтінді менімен бірге қатесіз оқуға тырысыңдар. Шұбат. Сен шұбат ішіп көрдің бе? Шұбатты қалай әзірлейтінін білесің бе? Шұбатты түйе сүтінен аштып жасайды. Қалқымыз шұбат жанға қуат деп бекер айтпаған. Өйткені шұбат шипалы сусын. Шұбат ішсең денсаулығың мықты болады. Балалар, оқыған мәтін өлең бе, әлде әңгіме ме? Дұрыс айтасыңдар, әңгімеге жатады. Өйткені өлең ұйқасқа құрылатынын білесіңдер. Олай болса, мәтін неден құралған? Я, сөйлемдерден құралған. Мәтінде неше сөйлем бар? Дұрыс айтасыңдар, мәтінде 6 сөйлем бар. Ендеше еске түсірейік, мәтін дегеніміз не? Мәтін мағына жағынан байланысқан 2 немесе одан да көп сөйлемдерден құралады. Мәтіннің тақырыбы болады. Балалар, оқыған мәтінге неліктен шұбат деп тақырып қойылған? Я, өйткені мәтінде шұбат туралы айтылып тұр екен. Олай болса, мәтін мазмұны бойынша сұрақтарға жауап беріп көрейік. Мәтін не туралы? Мәтін шұбат туралы. Шұбатты неден жасайды? Я, шұбатты түйе сүтінен аштып жасайды. Шұбаттың қандай пайдасы бар? Я, шұбат шипалы сусын. Оның емдік қасиеті мол. Балалар, шұбаттан басқа тағы қандай сусындарды білесіңдер? Я, қымыз, айран, шалап, қымыран деп аталатын сусындар болады екен. Енді екінші жаттығуда берілген жаңылтпашты жаңылмай бірге оқиық. Түйе маған шұбат берді, шұбат маған қуат берді. Менімен бірге тағы да бір рет қайталаңдар. Түйе маған шұбат берді, шұбат маған қуат берді. Жаңылтпашты жаттап алуға тырысыңдар. Енді үшінші жаттығуда берілген ребусты бірге шешейік. Ребуста не бейнеленген? Бір саны, до және тарақтың суреті бейнеленген. Үтірлерге сәйкес, артық әріптерді алып тастаймыз. Сонда қандай сөз шығады? Қане, ойланып көріңдер. Жарайсыңдар, ребустың шешуі бота. Бота деген не? Бота түйенің төлі. Жылқымалы төлі, қолын дейді мені. Жақсы көрсе аның қолыным дер сені. Қамбараты бірім, менмін насы қолын. Қорау-қорау десең, шауып келем бұрын. Түйемалы төлі, бота дейді мені. Анаң жақсы көрсе, ботам дейді сені. Ойсыл қара тегі, бүкіл қазақ келе. Көз-көз бота қан деп, шақырады мені. Сиыр малы тілі, бозау дейді мені. Көп сүт ішсең аның, бозау дейді сені. Зенгі баба тегі, бүкіл қазақ елі. Ау-хау-ау-хау кел деп, шақырады мені. Қой малының тілі, қозы дейді мені. Жақсы көрсе аның, қозым дейді сені. Жопан ата тегі, бүкіл қазақ елі. Бұшайт-бұшайт кел деп, шақырады мені. Ешкі малы тілі, лақ дейді мені. Секіретін тасқа, шынақ дейді мені.
тек ата тегі, бүкіл қазақ елі, шүре-шүре кел деп шақырады мені. Ақыл менен ойға кенен екен қазақ, түлік тілден өсе деген екен қазақ. Ақыл менен ойға кенен екен қазақ, түлік тілден өсе деген екен қазақ. Олай болса, төртінші жаттығуда берілген сурет бойынша әңгіме құрап көрейік. Суретте нелер бейнеленген? Суретте түйе мен оның ботасы және түйе сауып отырған апа бейнеленген. Балалар, сурет бойынша қандай әңгіме құруға болады? Қане, ойланып көріңдер. Ойланып болсаңдар, менің нұсқаммен таныс болыңдар. Түйе төрт түліктің бірі. Біз түйе өсіреміз. Оның ботасы сондай сүйкімді. Апам түйе сауады. Түйе саумас бұрын ботаны босатады. Ботасына иген түйе сүтті молынан береді. Апам түйенің сүтінен шұбат әзірлейді. Шұбат әрі сусын, әрі тағам. Дәруменге бай бұл сусынды бәріміз жақсы көреміз. Балалар, мәтінде не туралы айтылған? Дұрыс айтасыңдар, мәтінде түйе және оның пайдасы туралы айтылған екен. Олай болса, мәтінге қандай тақырып қоямыз? Иә, мәтінге түйе деп аталатын тақырып сәйкес келеді екен. Енді сөз жұмбақ шешейік. Алдымен суреттегі тағам атауларын атап шығайық. Құрт, қазы, тары. Тағамның атауларын тиісті торкөздерге дұрыс орналастырыңдар. Қане, ойланып көріңдер. Дайын болсаңдар, жауабымызды салыстырайық. Құрт, қазы, тары. Бұл тағамдар ұлттық тағамдарға жатады. Жазу кезіндегі ережені еске түсірейік. Жазу жазғанда түзу отырыңдар. Дәптерді көлбеу қойыңдар. Қаламды дұрыс ұстаңдар. Сауат ашу оқулығының 44-ші бетінде берілген екінші жаттығуды дәптерге көшіріп жазыңдар. Қымыз ұлттық тағам. Ол бие сүтінен жасалады. Оның емдік қасиеті мол. Сөйлемдерді жазу барысында сөйлемнің бірінші сөзін бас әріппен жазып, соңына тыныс белгісін қоюды ұмытпаңдар. Екінші жаттығуды орындап болған соң, төртінші жаттығуда берілген сөздерді дәптерге қатесіз көшіріп жазыңдар. Сөздерді жазу барысында әріптердің байланысына назар аударыңдар. Бүгінгі сабақтан не білдіңдер? Мұғалімнің көмегімен мәтін жанрын анықтадыңдар. Сурет бойынша мәтін құрап, көркем жазуға дағдыландыңдар. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар, балалар. Сәлем етсіндерме балалар, сабақтың тақырыбы диаграмма және пиктограмма құру. Бүгінгі сабақта диаграмма, пиктограмма құруды және оларды оқуды үйренесіндер. Оқу құралдарын дайын болса, тапсырмаларды бірге орындайық. Балалар, мұнда диаграмма берілген. Сұрақтарға жауап бере отырып, диаграммаға назар аударайық. Бір жылдан неше мезгіл бар? Дұрыс жауап тексерейік. Дұрыс айтасыңдар, бір жылда 4 мезгіл бар. Ендеше мезгіл атауларын диаграммаға орналастырайық. Көктем, жаз, күз, қыс. Келесі сұрақ, оқу жылындағы демалысы ұзақ мезгілді атаңдар. Ол үшін диаграммаға назар аударыңдар. Ең биік тік төртбұрышты анықтаңдар. Дұрыс айтасыңдар, жаз мезгілінің демалысы ұзақ. Келесі сұраққа назар аударыңдар. Қай мезгілдердің демалыстарының ұзақтығы бірдей? Диаграммаға назар аударыңдар.
Дұрыс айтасындар, көктем көз мезгілінің демалыс ұзақтығы бірдей. Жарайсындар балалар, келесі тапсырмаға назар аударайық. Балалар, суреттегі пиктограмма мен диаграмманы салыстырыңдар. Бірінші, диаграмманың әр бағаны нені білдіретінін анықтандыр. Диаграмманың балалар, әр бағанындағы тік төрт бұрыш, ол заттың санын білдіреді. Ендеше, шоколад қосылған тәттінен нешеге тең? Олай болса, бірінші бағандағы пиктограммаға назар аударайық. Шоколад қосылған тәтті нанын санын анықтайық. Бірге санайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Шоколад қосылған тәтті нанын саны 6-ға тең. Енді осы пиктограммаға сәйкес келетін диаграмманы анықтайық. Дұрыс жауап тексерейік. Дұрыс айтасындар. Екінші бағандағы көк түсті тік төрт бұрыштермен берілген диаграмма бірінші бағандағы шоколад қосылған тәтті нанын санына тең. Келесі екінші бағанға назар аударайық. Мұнда таң қорай қосылған тәтті нандар берілген. Саны нешеу екен? Бірге анықтайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Қай диаграмма осы пиктограммаға сәйкес келеді? Дұрыс жауап тексерейік. Дұрыс айтасындар, қызыл түсті диаграмма екінші тұрған пиктограммаға сәйкес келеді. Яғни 7 таң қорай қосылған тәтті нан бар. Мұнда қызыл түсті тік төрт бұрыштың саны 7. Енді келесі балалар, шие қосылған тәтті нанның санын анықтайық. 1, 2, 3, 4, 5. 5 шие қосылған тәтті нан бар. Яғни үшінші тұрған жасыл түсті диаграмма шие қосылған тәтті нанның санына сәйкес келеді. Енді балалар, салыстырып көрейік. 7 6-дан артық па әлде кем бе? Дұрыс жауап тексерейік. 7 6-дан артық. Келесі, 6 5-тен артық па әлде кем бе? Дұрыс жауап тексерейік. 6 5-тен артық. Келесі енді балалар, шоколад қосылған тәтті нан мен шие қосылған тәтті нанның санын салыстырып көрейік. 7 5-тен артық па әлде кем бе? Дұрыс айтасыңдар, 7 5-тен артық. Яғни, қай нанның саны көп? Дұрыс айтасыңдар, таң қурай қосылған тәтті нанның саны көп. Қай нанның саны аз? Әрине, шие қосылған тәтті нанның саны аз. Жарайсындар, келесі тапсырмаға назар аударайық. Балалар, мұнда диаграмма берілген. Диаграмманың дұрыс жауабын табу үшін сұрақтарға жауап беріп, текшелердің санын анықтауымыз қажет. Бірінші сұрақ, әкесі неше бәліш жеді? Әкесі неше бәліш жегенін табу үшін, балалар, екінші бағандағы сары түсті тік төртбұрыштардың санын анықтауымыз қажет. Бірге санайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Яғни балалар, әкесі 6 бәліш жеді. Келесі сұрақ, анасы неше бәліш жеді? Анасы неше бәліш жегенін анықтау үшін бірінші бағандағы қызыл түсті тік төртбұрыштың санын анықтауымыз қажет. Бірге санайық. 1, 2, 3, 4. Яғни балалар, анасы 4 бәліш жеді. Келесі сұрақ, қызы неше бәліш жеді? Қызы неше бәліш жегенін анықтау үшін не істейміз? Дұрыс айтасындар, жасыл түсті тік төрт бұрыштардың санын анықтаймыз. Үшінші бағанға назар аударайық. Неше жасыл түсті тік төрт бұрыш бар? Дұрыс айтасындар, 2. Яғни балалар, қызы 2 бәліш жеді. Келесі сұрақ, әжесі неше бәліш жеді? Әжесі неше бәліш жегенін анықтау үшін көк түсті тік төрт бұрыштарға назар аударайық. Неше көк түсті тік төрт бұрыш бар? Бірге санайық. 1, 2, 3. Әжесі 3 бәліш жеді. Жарайсындар балалар. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Балалар, мұқият тыңдандар. Зереде 8 түрлі түсті қарындаш және 2 жай қарындаш бар. Ал Нұралиде 7 түрлі түсті қарындаш және 1 жай қарындаш бар. Зере пиктограмма, ал Нұрали диаграмма құрды. Балалардың қайсысы тапсырманы дұрыс орындады? Қайсысы дұрыс орындаған анықтау үшін пиктограммадағы қарындаштар санын, диаграммадағы тік төртбұрыштар санын анықтауымыз қажет. Бірінші пиктограммаға назар аударайық. Бірінші бағанда неше қарындаш бар? Бірге санайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Бірінші қатарда 7 қарындаш бар.
яғни жеті түрлі түсті қарындаш деп тұр. Екінші қатарда неше жай қарындаш бар? Дұрыс айтасындар, екінші қатарда екі жай қарындаш бар дейді. Енді балалар, келесі диаграммаға назар аударайық. Неше түрлі түсті қарындаш бар? Ол үшін түрлі түсті тік төртбұрыштардың санын анықтайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 түрлі түсті қарындаш бар. Келесі жай қарындаштың саны нешеу? Дұрыс айтасындар, жай қарындаштың саны біреу. Енді балалар, қайсы тапсырманы дұрыс орындады? Дұрыс айтасындар, Нұралы тапсырманы дұрыс орындады. 7 түрлі түсті қарындаш, 1 жай қарындаш бар. Ал балалар, зереде қарындаш саны кем? Қай қарындаштың саны кем? Дұрыс айтасындар, түрлі түсті қарындаштың саны кем? Түрлі түсті қарындаштың саны 8 болу қажет. Енді зеренің пиктограммасы дұрыс болды. Балалар, берілген суреттер бойынша диаграмма құрастырайық. Мұнда ашық хат және қорап берілген. Неше ашық хат бар? Бірге санайық. 1, 2, 3, 4, 5. Хаттың саны 5 екен. Яғни диаграмма сызу үшін қанша тік төртбұрыш қолданамыз? Дұрыс айтасындар, 5 тік төртбұрыш. Келесі, қорап саны нешеу? Қорап саны 3-еу. Диаграмма құрастыру үшін 3 тік төртбұрышты қолданамыз. Енді балалар, хат саны 5-еу, қорап саны 3-еу болды. Қай заттың саны артық? Дұрыс айтасындар, хаттың саны қорап санына қарағанда артық. Ал қорап саны кем? Тамаша. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Балалар, берілген диаграмма бойынша пиктограмма құрастырайық. Қызыл көбелектің санын анықтау үшін қызыл тік төртбұрыштар санына сәйкес келетін көбелектер берілген. Неше көбелек бар? Бірге санын анықтайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Яғни қызыл көбелек саны 7-ге тең. Келесі екінші бағандағы сары көбелек санын анықтауымыз керек. Сары түсті тік төртбұрыштардың санына сәйкес келетін сары түсті көбелектер берілген. Неше сары түсті көбелек бар? Дұрыс айтасындар, 3 сары түсті көбелек бар. Екінші бағанға 3 цифрын жазамыз. Келесі көк көбелектердің санын анықтау үшін көк түсті тік төртбұрыштардың санына сәйкес келетін көбелектердің санын анықтайық. Бірге санайық. 1, 2, 3, 4. Яғни көк түсті көбелектердің саны 4-ке тең. Балалар, сендер диаграмма бойынша пиктограмма құрастырдыңдар. Жарайсыңдар балалар, олай болса, сабағымызды қорытындылайық. Балалар, сендер бүгінгі сабақта пиктограмма бойынша диаграмма құруды, оқуды үйрендіңдер және оларды ажыраттыңдар. Бүгінгі сабақ аяқталды, сау болыңдар. Здравствуйте, дорогие ребята! Добро пожаловать на урок русского языка. Тема нашего урока – фрукты и овощи. Обмен мнениями. Сегодня на уроке вы узнаете, для чего нужны витамины. Будете читать тексты, отвечать на вопросы. Сможете высказать свое мнение о полезности витаминов. Оцените мнение ребят. Готовы, ребята? Давайте начнем. Итак, послушайте диалог. Санат, почему овощи и фрукты полезны человеку? В овощах и фруктах много витаминов. А что такое витамины? Для чего они нужны? Давай спросим у ребят. Послушайте и выучите стихотворение. Говорят ребята мне, они прячутся везде. Ты из фруктов, овощей, получай их поскорей. Итак, где прячутся витамины? Назовите знакомые овощи и фрукты.
Меня зовут Алина. Витамины прячутся в овощах и фруктах. Я знаю много овощей и фруктов, потому что ем их каждый день. Здорово! Это полезно и вкусно. Помидоры, огурцы, морковка, капуста, брюква. Ребята, вы знаете, что такое брюква? Это овощ, похожий на репу. Он очень полезный. Здорово! Фрукты, яблоки, груши, сливы, абрикосы, апельсины, бананы, виноград. Они тоже очень полезны. Итак, ребята, витамин Дарумен. Витамины – это особые вещества, которые содержатся в нашей пище. Они необходимы для нашего здоровья. Их очень много в овощах и фруктах. Об этом мы с вами сегодня поговорим. Итак, послушайте и познакомьтесь с мнением ребят. Я знаю, что витамины обозначаются латинскими буквами А, Б, С, Д. И что детям 6-7 лет надо съедать в день 500 граммов овощей и фруктов. Здорово! Никогда не унываю и улыбка на лице, потому что принимаю витамины А, Б, С. Здорово! Посмотрите внимательно на экран. Где ж витамин А найти, чтобы видеть и расти? И морковь, и абрикосы витамин в себе тот носят. Помни истину простую. Лучше видит только тот, кто жует морковь сырую или пьет морковный сок. Посмотрите внимательно на экран, послушайте. Свекла, яблоко, картофель, репа, тыква, помидор. Витамины В имеют, и отдать нам их сумеют. Рыба, хлеб, яйцо и сыр, мясо, птица и кефир, дрожжи, курага, орехи – вот для вас секрет успеха. И в горохе тоже я, много пользы от меня. Запомните, ребята, очень важно спозаранку съесть за завтраком овсянку. Черный хлеб полезен нам, и не только по утрам. Лук, редиска, репа, брюква и укроп, петрушка, клюква и лимон и апельсин, ну во всем мы С едим. От простуды и ангины помогают апельсины. Ну а лучше съесть лимон, хоть и очень кислый он. Ребята, посмотрите внимательно на экран, прочитайте. Овощи какие? Не сладкие. Они что делают? Растут в огороде. Фрукты какие? Сладкие. Они что делают? Растут в саду. Молодцы. Ребята, скажите, понравились ли вам мнения ребят о витаминах? Оцените их. Выскажите свое мнение о пользе витаминов. Меня зовут Алинур. Мне очень понравились мнения ребят о витаминах. Они отлично рассказали о том, как полезны витамины и где их содержится много. Это здорово, замечательно. Меня зовут Мадияр. Я хочу свое мнение выразить в стихотворении. Рыбий жир всего полезнее,
хоть противный, надо пить. Он спасает от болезней, без болезней лучше жить. Сегодня мы с вами говорили о том, как много витаминов есть в рыбе. Молодцы! А сейчас, ребята, нарисуйте постер о витаминах. Итак, что у вас получилось? Посмотрите, какие замечательные, красивые, содержательные постеры у вас получились. Правильно питайся, здоровья набирайся. Отлично. Ребята, посмотрите внимательно на экран, прочитайте, где живут витамины. Морковь, чеснок, дыня, свекла, персики, репа, тыква – это витамин А. Витамин В – орехи, грибы, рис, йогурт, апельсины, творог, хлеб, рыба, яйца, картофель. Витамин А, витамин В. Шиповник, лимоны, апельсины, лук, черная смородина, витамин С. Печень, сливочное масло, грейпфрут, рыбий жир, капуста, витамин Д. Я надеюсь, вы запомнили витамины А, В, С, Д. Молодцы! Сегодня на уроке, ребята, вы отлично поработали. Вы узнали, для чего нужны витамины, читали тексты, отвечали на вопросы, смогли высказать свое мнение о полезности витаминов, оценили мнение ребят. Вы большие молодцы! А наш урок подошел к концу. Я прощаюсь с вами. До скорой встречи. Сәлем, аулада ойнағанды жақсы көресің бе? Дұрыс, өйткені таза ауа сенің денсаулығына пайдалы. Ал сен коронавирус жайында білесің бе? Ол өте кішкентай вирус. Оны көзбен көру мүмкін емес. Ол дертке шалдыққан адамдар түшкіргенде, жөтелгенде, және адамдарға жақындағанда немесе кез келген нәрсені қолмен ұстағанда таралады. Ауырған адамның дене қызуы көтеріліп, жөтел басталады. Оған қоса демалу да қиын болады. Ол барлық жерде болуы мүмкін, тіпті ойын алаңында да болуы мүмкін. Достарымен серуен кезінде өзіңді аурудан қалай қорғауға болады? Бірнеше қарапайым, бірақ өте маңызды ережелер бар. Қашықтықты сақта. Достарыңызға тым жақын болмаңыз, оларды құшақтамаңыз, және қол алыспаңыз. Амандасу үшін жай ғана қол бұлғасаң болады. Қолыңмен бетіңді ұстама. Сенің қолыңда коронавирус болуы мүмкін. Ол көз, мұрын және ауыз арқылы ағзыңа енуі мүмкін. Үйге келген кезде қолыңды сабынмен мұқият жууды ұмытпа. Қолды 40 секунд бойы жуу керек. Осы ережелерді есте сақта. Достарымен бөліс және аман бол. Екінші сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі, жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес теле сабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, математика, жаратылыстану, дүниетану, әдебиеттік оқу, ағылшын тілі және орыс тілі пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы – құрама есептер. Бүгінгі сабақта құрама есептерге талдау жүргізіп, оларды шығаруды үйренесіңдер. Бірінші тапсырмаға назарымызды аударайық. Есептерді шығарыңдар. А нұсқасы. Сырым Нұрсұлтан қаласының 36 фотосуретін басып шығарды.
ол жеті беттің әр қайсысына 4 фотосуреттен орналастырды. Неше фотосурет қалды? Алдымен есептің қысқаша шартына назар аударайық. Басып шығарды 36 фотосурет, орналастырды 7 бетке 4 фотосуреттен. Қалғаны белгісіз. Неше фотосурет? Ендіше ойланамыз. Олай болса, өзімізді тексерейік. Орналастырған қанша фотосурет екен табу үшін 7-ге 4-ті көбейтеміз. Мәні 28-ге тең. Демек, орналастырылған фотосуреттің саны 28 екен. Ал қалған табу үшін 36-дан 28-ді азайтамыз. Мәні 8-ге тең. Демек, есептің жауабы 8 фотосурет қалды. Келесі ән нұсқасына назарымызды аударайық. Нұрсұлтан қаласындағы жаңа үйге 4 адамнан тұратын 6 отбасы, және 3 адамнан тұратын 7 отбасы қоныстанды. Барлығы неше адам қоныстанды? Алдымен есептің қысқаша шартына назар аударайық. 4 адамнан 6 отбасы, 3 адамнан 7 отбасы. Барлығы белгісіз неше адам қоныстанды? Ендеше ойланамыз. Олай болса, өздеріңді тексеріңдер. 4 пен 6-ның көбейтіндісі 24-ке тең. Демек, 6 отбасында 24 адам бар екен. Ал 3 пен 7-ні көбейтіндісі 21-ге тең. Олай болса, 7 отбасында 21 адам бар екен. Ендеше барлығын табу үшін 24-ке 21-ді қосамыз. Мәні 45-ке тең. Есептің жауабы барлығы 45 адам қоныстанды. Келесі бұл нұсқасына назарымызды аударайық. Жарқын 12 жаста, ал Кәусәрдің жасы одан 2 есе кіші. Кәусәр Жарқыннан неше жас кіші? Алдымен есептің қысқаша шартына назар аударыңдар. Жарқын 12 жаста, Кәусәр белгісіз. Жарқыннан 2 есе кіші. Ал Кәусәр Жарқыннан неше жас кіші екені белгісіз. Ендеше ойланамыз. Олай болса, өзімізді тексерейік. Кәусәрдің жасын табу үшін 12-ге 2-ні бөлеміз. Мәні 6-ға тең. Демек, Кәусәрдің жасы 6 жаста екен. Ал Кәусәр Жарқыннан неше жас кіші екенін табу үшін 12-ден 6-ны азайтамыз. Мәні 6-ға тең. Демек, есептің жауабы Кәусәр Жарқыннан 6 жас кіші екен. Келесі В нұсқасына назарымызды аударайық. Туристер Нұрсұлтан қаласы бейнеленген 12 ашық қат, және тағы әр қайсында 9 ашық қаттан 5 жинақ сатып алды. Туристер барлығы неше ашық қат сатып алды? Алдымен есептің қысқаша шартына назар аударайық. Сатып алды 12 ашық қат, тағы 9 ашық қаттан 5 жинақ. Барлығы белгісіз, неше ашық қат сатып алды? Ендеше шешуін бірге орындайық. 9 бен 5 сандарының көбейтіндісінің мәні 45-ке тең. Демек, 5 жинақта 45 ашық қат бар екен. Ал барлығын табу үшін 12-ге 45-ті қосамыз, мәні 57-ге тең. Демек, есептің жауабы туристер барлығы 57 ашық қат сатып алды. Келесі екінші тапсырмаға назарымызды аударайық. Сұлбалар бойынша есептер құрастырыңдар. Балалар, бірінші сұлбаға назарымызды аударайық. Олай болса, сұлбаға қарай отырып есепті бірге құрастырайық. Аруна ертегілер кітабының 5 бетін оқыды. Ал Арман Арунаға қарағанда 2 есе артық бет оқыды. Аруна мен Арман барлығы неше бет оқыды? Алдымен есептің қысқаша шартына назар аударыңдар. Аруна 5 бет оқыды, Арман белгісіз. Арунадан 2 есе артық бет оқыған екен. Аруна мен Арман барлығы неше бет оқығаны белгісіз. Ендеше шешуін ойланыңдар. Олай болса, өзімізді тексерейік. Арманның неше бет оққанын табу үшін 5-ке 2-ні көбейтеміз.
мәні 10-ға тең. Демек, арман 10 бет оқыған екен. Ал барлығын табу үшін 5-ке 10-ды қосамыз. Мәні 15-ке тең. Демек, есептің жауабы Аруна мен арман барлығы 15 бет оқыды. Келесі берілген сұлбаға назарымызды аударайық. Ендеше, сұлба бойынша есепті бірге құрастырайық. Айдос мерекелік шараға 14 шар үрледі. Сәния Айдосқа қарағанда 2 есе кем шар үрледі. Айдос неше шар артық үрледі? Алдымен есептің қысқаша шартына назар аударыңдар. Айдос 14 шар, Сәния белгісіз. Айдосқа қарағанда 2 есе кем шар үрлеген екен. Ал Айдос неше шар артық үрлегені белгісіз. Ендеше есептің шешуін ойланыңдар. Олай болса, өздеріңді тексеріңдер. Сәния неше шар үрлеген табу үшін 14-ті 2-ге бөлеміз. Мәні 7-ге тең. Демек, Сәния 7 шар үрлеген екен. Ал Айдос неше шар артық үрлеген табу үшін 14-тен 7-ні азайтамыз. Мәні 7-ге тең. Демек, есептің жауабы Айдос 7 шар артық үрледі. Келесі 4-ші тапсырмаға назарымызды аударайық. Қалай тиімді және жылдам есептеуге болады? Балалар, ойланыңдар. Дұрыс айтасындар, толық ондық болатындай жақшаның ішіне 45 пен 15 санын аламыз. Оған 22 санын қосамыз. Демек, 45 пен 15 санын қосындысы 60-қа тең. 60 пен 22-ні қосқан өте тиімді әрі жылдам, мәні 82-ге тең. Келесі өрнекке назарымызды аударайық. Тиімді әрі жылдам есептеу үшін дөңгелек сан шығатындай жақшаның ішіне 39 бен 11 санын аламыз. Оған 26-ны қосамыз. Демек, 39 бен 11 санының қосындысы 50-ге тең. 50 мен 26-ны қосқан жылдам әрі тиімді. Мәні 76-ға тең. Келесі өрнекке назарымызды аударайық. Жылдам әрі тиімді есептеу үшін жақшаның ішіне 18 бен 12-ні 45 пен 15 сандарын аламыз. Яғни, дөңгелек сан шығатындай 18 бен 12 санын қосындысы 30-ға тең, ал 45 пен 15 санын қосындысы 60-ға тең. 30 бен 60-ты қосқан жылдам әрі тиімді, мәні 90-ға тең. Келесі өрнекке назарымызды аударайық. Дөңгелек сан шығатындай жақшаның ішіне 19 бен 11 санын, 37 мен 13 санын аламыз. Демек, 19 бен 11 санын қосындысы 30-ға тең, 37 мен 13 санын қосындысы 50-ге тең. 30 бен 50 санын қосқан жылдам әрі тиімді, мәні 80-ге тең. Жарайсындар балалар, сендер де дұрыс орындадыңдар деп ойлаймын. 5-ші тапсырмаға назарымызды аударайық. Сұлбалар бойынша өрнектер құрастырып, олардың мәнін табыңдар. Бірінші сұлбаға назарымызды аударайық. Ендеше, бірге өрнек құрастырамыз. 21 мен 19 санының айырмасы 2-ге тең. 2 мен 8 санының көбейтіндісі 16-ға тең. 16-ға 27 санын қосамыз. Мәні 73-ке тең. Келесі сұлбаға назарымызды аударайық. Олай болса, бірге өрнекті құрастырамыз. 85 санынан 8 бен 5 санының көбейтіндісін азайтамыз. Мәні 45-ке тең. Келесі сұлбаға назарымызды аударамыз. Алдымен бірінші жақшаны үшін орындаймыз. 90 санынан 4 пен 8 сандарының көбейтіндісін азайтамыз. Мәні 58-ге тең. Келесі жақшаны үшін орындаймыз. 45 пен 9 сандарының бөлінісінің мәні 5-ке тең. Демек, 58 бен 5 сандарының қосындысы мәні 63-ке тең. Жарайсындар балалар. Сонымен бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Құрама есептерге талдау жүргізіп, оларды шығаруды үйрендіңдер. Балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар. Thank you.
Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы табиғаттың тосын сыйы. Бүгінгі сабақта найзағайдың қалай пайда болатынын және оның қауіпті екенін білесіңдер. Балалар, сендер табиғаттың тосын сыйы дегенді қалай түсінесіңдер? Естеріңе түсіріп, мына берілген сызбаны пайдаланып, оларды атап көріңдер. Табиғаттың тосын сыйына қар, жаңбыр, жел, құйын, боран және найзағай жатады екен. Олай болса, бүгінгі сабақта біз табиғаттың тосын сыйының бірі найзағай туралы әңгімелейтін боламыз. Ендеше, жаңылтпашты менімен бірге жаңылмай оқыңдар. Көктем жауын шашынсыз болмас. Жауын шашынды болса, жасынсыз болмас. Ендеше, жасын сөзіне мағынасы жоқ сөздерді ойланып көріңдер. Жасын, найзағай, жай, нажағай деп те аталады екен. Олай болса, найзағай мәтінін менімен бірге түсініп оқыңдар. Жазғы демалыс кезі. Біз жүгерінің арам шөбін отап жүредік. Күн күйіп тұрған. Түске таман аспанда қара бұлт пайда болды да, ұлғая-ұлғая аспанды түгел жайлап алды. Дала күңгірттеніп түнере түсті де, жаңбыр құйып кетті. Қос едәуір жерде еді. Жұрт паналар жер таппаған соң, кетпен күректерін төбелеріне тосты. Төңкерілген көп кетпен жыпырлап тұр. Найзағай жарқылдап, шатыр-шытыр күн күркірегенде, металдың жай тартатыны есіме түсе кетті. «Қашыңдар!» деп айғай салдым. «Кетпенді тастап қашыңдар!» деп дауыстады Болатта менің ойымды түсінгендей. Кенет шыққан ащы дауыстан шошып қалған жұрт, кетпен күректерін лақтырып, қосқа қарай қашты. Демде ұзап кеттік. Көп кешікпей жаздың жылы жаңбыры басылды да, лезде аспан шайдай ашылып, бұлт арасынан жарқырап күн шыға келді. Қайтып орнымызға келсек, әлгі жерге жасын түсіпті. Кетпен күректердің кейбіреуін жапырып, кейбірін тесіп, жерге сіңіп кетіпті. Бұл көріністен жаны түршіккен қарттар, ойпырмай, осы жерде тұра берсек не болар еді? Білгендеріңнен, оқығандарыңнан айналайын. Өркендерің өссін, деп Болат екеумізге алғыс айтты. Дәулет Қасенов. Балалар, мәтінді оқып болсақ, сөздікпен жұмыс жасап көрейік. Мәтіндегі қос сөзі өмірде шаруашылықта уақытша пайдаланатын баспана деген мағынаны білдіреді. Ал кетпен шаруашылықта тұрмыста қолданылатын еңбек құралы екен. Олай болса, мәтін бойынша сұрақтарға жауап беріп көріңдер. Оқиға жылдың қай мезгілінде болды? Жаз мезгілінде болды. Адамдар қандай табиғат құбылысының куәсі болды? Дұрыс айтасыңдар. Күн күркіреп, жаңбыр жауды, найзағай ойнады. Балалар жаңбыр жауғанда не істеді? Жұртты табиғат апатынан аман алып қалған екен. Ендеше, жаңбыр өлеңін бірге оқиық. Жауа берші жау жаңбыр, дала көркін жандандыр. Жауа берші жау жаңбыр, қаулап өссін алуан гүл. Жауа берші жау жаңбыр, әрбір тамшың тамған нұр, әрбір тамшың тамған дән, асып жатсын қамбамнан, деп Бейсебай Кірісбай ұлы ақын жырлаған екен. Олай болса, балалар, сендер жаңбыр мен найзағай туралы не білесіңдер? Бейне материалды тамашалайық. Бәріміз үшін көктемгі жаңбырдың әсері ерекше. Қолымызға қолшатырымызды алып, романтикалық күйге бөленіп, көңіл күйімізде жайлана түсет. Ал сіз осы жаңбырдың қалай пайда болатынын білесіз бе? Жаңбыр тропосфера қабатында алдымен мұз қалпында болады.
кейін жер бетіне жақындаған сайын еріп ұсақ тамшыларға айналады. Бір қызығы, жаңбырдың да бірнеше түрі бар. Ендеше атап өтсек, ақ жаңбыр бір қалыпта толассыз ұзақ жауады. Боз жаңбыр жаңбырдың баяу жауатын түрі. Қара жаңбыр тек күзде ғана жауатын қалың жаңбыр. Ал бұршақ жаңбыр күннің суығынан су тамшыларының кішігірім бұршаққа айналып жауы. Қарлы жаңбыр ерте көктемдегі қар аралас жауын. Будақ жаңбыр жаңбырдың төгіп-төгіп жауы. Өткінші жаңбыр аспан бұлттанып тез жауып өтетін жаңбыр. Соқыр жауын күн көзі шығып тұрғанда жауатын ұсақ тамшылар. Сылбыр жаңбыр желсіз күні жауатын жаңбыр. Ал будақ жаңбырлы күндері аспанда найзағай жиі жарқылдай. Ол бұлт пен жер арасында болатын, ұзындығы бірнеше шақырымға жететін электрлік ұшқындар әзірет. Найзағай табиғи құбылыс. Оның жарқылы үлкен разрядты тоқпен тең. Температурасы 300 000 градусқа дейін жетеді. Бұл дегеніміз күн аймағындағы температурадан 6 есе жоғары. Найзағай адамға түссе, оның соңы өлімге алып келуі мүмкін. Жыл сайын әлемде найзағайдың кесірінен 3 000 адам қайтыс болады екен. Естеріңізде болсын. Жасын биік ғимараттарға және жылтыр заттарға түседі. Ең дұрысы, жаңбырлы күндері күн күркіресе сыртқа шықпағаныңыз дұрыс. Балалар, бейне материалды тамашалап болсақ, мына берілген тапсырманы менімен бірге орындаңдар. Жаңбыр жауғанда не болды? Қара бұлт пайда болды. Күн күркіреді. Найзағай жарқылдады. Ал жаңбыр басылғанда жарқырап күн шықты. Аспан шайдай ашылды. Жарайсыңдар, балалар. Найзағайлар әдетте жазда көп болады. Ол туралы біз не білеміз? Жыл сайын жер бетінде 44 мыңға жуық найзағай жарқылдайды. Бұл құбылыс көбіне күннің екінші жартысында орын алады екен. Найзағай жарқылдау ұзақтығы шамамен 1 сағат. Алайда тропиктік аймақтарда және Кавказ тауларында олар кейде 12-13 сағатқа дейін созылады. Ең көп найзағайлы күндер январь айында жылына 220 рет болған. Ал Битензорга қаласында тіпті 322 күн бойы бұл құбылыс орын алған. Найзағайдың ғылым заңдарына сәйкес келе бермейтін құпиясы көп. Мәселен, түскен жасын адамның сырт киіміне тимей, денесін күйдіріп жіберуі мүмкін. Оның адамның бір тал шашын қалдырмай, жалынға ораған кезде бар. Енді бірден найзағай адам қолындағы металл заттардың күлталқан шығарғанымен өзіне еш әсер етпеуі ықтимал. Ендеше найзағайдан қалай қорғануға болады? Ережесін бірге оқиық. Жасын ойнаған кезде биік ғимараттар мен ағаштардың қалқасына тығылмау керек. Себебі ол көбіне сондай жерлерге түседі. Қолға қол шатыр, қармақ ұстағанда қауіпті. Металдан жасалған заттарды қалтадан шығарып тастаған жөн. Ең маңыздысы, найзағай ойнағанда ұялы телефонды қолданбау керек. Телефоннан шығатын электр заряды жасынды өзіне тартады екен. Балалар, найзағайдан қорғанудың ережелерін жаттап алыңдар және үнемі естеріңде сақтаңдар. Ендеше сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта найзағайдың қалай пайда болатынын және оның өте қауіпті екенін білдіңдер. Сабағымыз осымен аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңдар. Үшінші сынып оқушылары, Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес телесабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, математика, жаратылыстану, дүниетану, әдебиеттік оқу, цифрлық сауаттылық, ағылшын тілі және орыс тілі пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ішкі жиын.
Бүгінгі сабақта жиындардың ішкі жиынын құрасыңдар. Олай болса, алғашқы тапсырмаға назар аударыңдар. Фигуралардың ортақ қасиеттерін анықтаңдар. Жиындардың қайсысы ішкі жиын бола алады. Эйлер Вен диаграммасымен кескіндеп көрсетіңдер. С жиыны төрт бұрыштар жиыны. А жиыны тік төрт бұрыштар жиыны. Б жиыны шаршылар жиыны. Балалар, берілген фигураларға назар аударыңдаршы. Берілген фигуралардың әр қайсында төрт қабырға және төрт бұрыш бар. Демек, бұл фигуралардың барлығы төрт бұрыштар. Бұл фигуралардың барлығы төрт бұрыштар болғандықтан, С жиынының элементтері болып табылады. Ал А жиынында тік төрт бұрыштар жиыны. Яғни, бір элемент бар. Ал Б жиынында шаршылар жиыны. Б жиынында да бір элемент бар. Және бұл элементтер С жиынында кездеседі. Демек, А жиыны С жиынының ішкі жиыны. Жазылуы А жиыны С жиынына тиісті. Б жиыны да С жиынына тиісті. Жарайсыңдар балалар, сабағымызды әрі қарай жалғастырамыз. А жиынының элементтерінен өзің анықтаған қасиеттер бойынша бір ішкі жиын құрыңдар. Эйлер Вен диаграммасына әрбір жиынның элементтерін жазыңдар. Екі ішкі жиын құруға бола ма? Балалар, бізде А жиыны берілген. А жиынының элементтерімен танысайық. 22, 6, 3, 11 және 44. Енді келесі берілген үлгі бойынша Эйлер Вен диаграммасын құрайық. А жиынының ішкі жиыны Б жиыны. Мен Б жиынына 22 мен 3 элементін алдым. Эйлер Вен диаграммасында бейнеленуі осы үлгідегідей болады. Келесі Эйлер Вен диаграммасына назар аударайық. Б жиыны А жиынының ішкі жиыны және С жиыны А жиынының ішкі жиыны. Енді осы Б және С жиындарына элементтерді орналастырайық. Б жиынының элементтері 22 және 3, ал С жиынының элементтері 6 және 11. Балалар, сендер де басқа нұсқаларын ұсына аласыңдар. Сабағымызды әрі қарай жалғастырамыз. Келесі тапсырмада Эйлер Вен диаграммасымен кескіндеп көрсетіп, оған бірнеше элементтерді жазыңдар. Н екі таңбалы натурал сандар жиыны. А 30-дан кем 2 таңбалы натурал сандар жиыны. Б 30-ға тең және одан артық 2 таңбалы натурал сандар жиыны. Эйлер Вен диаграммасын кескіндейік. Балалар, мен мынадай элементтерді алдым. 13, 59, 24, 43 және 30. Бұл элементтердің барлығы 2 таңбалы натурал сан. Сондықтан бұл элементтердің барлығы N жиынына тиісті. Енді осы элементтер А және Б жиындарының қайсына тиісті, соны анықтайық. Алғашқы элемент 13 саны. Балалар, 13 саны 30-дан кем, сондықтан А жиынының элементі болып табылады. Келесі сан 59. 59 30-дан үлкен, сондықтан Б жиынының элементі болып табылады. Балалар, 24 саны қай жиынның элементі болып табылады? Дұрыс айтасыңдар, 24 саны 30 санынан кем, сондықтан А жиынының элементі болып табылады. 43 саны қай жиынның элементі? 43 саны 30-дан үлкен болғандықтан Б жиынының элементі. Балалар, соңында 30 саны қалды. 30 саны Б жиынының элементі.
Балалар, сендер де Эйлервен диаграммасына элементтерді дұрыс орналастырдыңдар деп ойлаймын. Келесі тапсырмаға назар аударыңдар. Егер шүмек дұрыс жабылмаған болса, тәулігіне 20 литр су ағып кетеді. Балалар мектепте 3 шүмекті дұрыс жаппай ұмытып кетсе, бір тәулікте қанша литр су ағып кетеді? 2 тәулікте ше? 3 тәулікте ше? Балалар, алдымен бір тәулікте қанша литр су ағып кететіні анықтайық. Балалар, бір шүмектен тәулігіне 20 литр су ағады. Біздің жағдайда 3 шүмекті дұрыс жаппаған. Сондықтан 20-ны 3-ке көбейтеміз. 20 мен 3-тің көбейтіндісі 60-ға тең. Демек, бір тәулікте 60 литр су ағады. Ал 2 тәулікте қанша литр су ағады? Бұл сұраққа жауап беру үшін 60-ты 2-ге көбейтеміз. Балалар, 60 пен 2-нің көбейтіндісі нешеге тең? Дұрыс айтасыңдар, 60 пен 2-нің көбейтіндісі 120-ға тең. Демек, 2 тәулікте 120 литр су ағады. Ал 3 тәулікте қанша литр су ағады? Бұл сұраққа жауап беру үшін 60-ты 3-ге көбейтеміз. Демек, көбейтіндінің мәні 180-ге тең. Балалар, сендер де тапсырманы дұрыс орындадыңдар деп ойлаймын. Сабағымызды әрі қарай жалғастырамыз. Пәтердегі құбырдан су тамшылап тұр. Тамшылаған судан 6 минутта 1 стақан толады. Егер 1 литр су 5 стақан болса, онда 1 сағатта қанша литр су ағып кетеді? 1 тәулікте ше? Балалар, 6 минутта 1 стақан су толады. Ал 1 сағатта 60 минут бар. Демек, 1 сағатта қанша стақан су толатын анықтайық. Ол үшін 60-ты 6-ға бөлеміз. 60 пен 6-ның бөлінісі 10-ға тең. Демек, 1 сағатта 10 стақан су ағады. Енді 10 стақан су қанша литр екенін анықтайық. 1 литр су 5 стақан екені белгілі. Демек, 10-ды 5-ге бөлеміз. 10 мен 5-тің бөлінісі 2-ге тең. Демек, 1 сағатта 2 литр су ағады. Ал 1 тәулікте қанша литр су ағады? 1 тәулікте 24 сағат бар екені белгілі. Демек, 2-ні 24-ге көбейтеміз. Көбейтінінің мәні 48-ге тең. Сонымен, 1 тәулікте 48 литр су ағады. Келесі тапсырмаға назар аударыңдар. Үйіліп тұрған ыдысты суды қатты ағызып жуғанда 100 литр су жұмсалады. Ал суды қажетіне қарай құйып алып жуғанда 20 литр су кетеді. Егер ыдысты екінші тәсілмен бір күнде 3 рет жуса, онда неше литр су үнемдеуге болады? Балалар, алдымен бір рет ыдыс жуғанда қанша литр су үнемдейтінімізді анықтайық. Ол үшін 100-ден 20-ны азайтамыз. Айырманың мәні 80-ге тең. Демек, бір рет екінші тәсілмен жуғанда 80 литр су үнемдейді екенбіз. Ал біз күніне 3 рет ыдыс жуамыз. Сондықтан 80-ді 3-ке көбейтеміз. 80 мен 3-тің көбейтіндісі 240-ға тең. Демек, бұл есептің жауабы 240 литр су үнемдеуге болады. Жарайсыңдар, балалар. Сонымен бүгінгі сабақта жиындардың ішкі жиынын құрдыңдар. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы көлде. Балалар, бүгінгі сабағымызда шығармалардан қажетті ақпараттарды табасыңдар,
және оларды салыстырасыңдар. Ал ендеше сабағымыздың басында берілген мақал мәтелдерді жалғастырайық. Адам қатесіз болмас. Қанеке ойланайық. Дұрыс айтасыңдар. Көл бақасыз болмас. Бара-бара мың болар. Тамаша, тама-тама көл болар. Байқасаңдар, мақал мәтелдер көл жайында, демек біз бүгінгі сабақта көл туралы айтатын боламыз. Көл дегеніміз жер бетіндегі суға толы ойыстар. Көлдің суы өзеннің суына қарағанда едәуір ащы. Себебі көлдер көп жағдайда ағынсыз, яғни тұйық болады. Елімізде Каспий мен Аралды қоса есептегенде 48264 көл бар екен. Енді кезекте балалар, Қазақстанның көлдері туралы бейнематериалға назар аударайық. Еліміздегі көлдер пайда болу жөнінен тектоникалық және экзогендік түрлерге бөлінеді. Төмен түскен ойыстар мен жарықтарда қазан шұңқырлар суға толып көлдер пайда болады. Каспий және Арал теңіздері, Балқаш, Алакөл, Сасықкөл, Марқакөл, тағы басқа ірі көлдер тектоникалық қазан шұңқырларда қалыптасқан. Экзогендік көлдерге Сілетті теңіз, Теке, Жалаулы, Қызылғақ, Үлкен Қарой, тағы басқалар жатады. Қазақстан көлдерін ауданына қарай топтастырсақ, жалпы 48 мыңнан аса көл айдынының 45 мыңдайы шағын көлдер қатарына жатады. Еліміздің аумағында олар біркелкі таралмаған. Кейде көлдер бір-бірінен жүздеген шақырым алшақ жатады, ал кейбір өңірде жиі орналасып, біртұтас көлдер жүйесін құрайды. Солтүстік аймақта жалпы аумағы 15623 шаршы шақырым болатын 21 мыңдай көл болса, орталық және оңтүстік өңірлерде жалпы аумағы 4658 шаршы шақырым болатын 17 мыңдай көл ғана бар. Көлдердің су жинайтын алқаптарының ауданы көбінесе 10-нан 320 шаршы шақырымға дейін, ал шөл және шөлейт аймақтарда бұдан да аумақты келеді. Қазақстан көлдерінде шамамен 190 мың шаршы куб су жиналған деген мәлімет бар. Көктемде көлдер деңгейі 0,2 метрден 6 метрге дейін көтеріледі. Жаздың ортасына қарай сіңіп және булану мөлшерінің артуына байланысты көлдердің деңгейлері күрт төмендейді, ал кейбіреулері тіпті кеуіп қалады. Су деңгейінің төмендеуі қазан қараша айларында байқалады. Я балалар, Қазақ жері көлдерге өте бай. Және де әр көлдің табиғаты өз алдына тамаша. Тіпті тамсан болу мүмкін емес. Енді кезекте Зейнолла Шүкіровтің көл жағасында өлеңін мәнерлеп оқиық. Тау етегі көк кілем, балауса раң шөп кілем. Өзен бойын жағалай, өскен мынау қоғажай. Талма түстің кезін ақ, шөлдеп қапты қозылақ. Қарайдыр күб үйректер, не нәрседен сезік ап. Қашпа үйректер, сезік ап. Тимейді ғой қозылақ. Жарайсыңдар. Ал балалар, әрмен қарай жалғастырамыз. Енді кезекте өлеңде кездескен бейтаныс сөздердің мағынасын түсініп алайық. Ран – шөптің аты, кілең – барлығы түгелдей деген мағынаны береді. Қоға жай – орман ішінде, тоғайда өсетін шипалы өсімдік. Талма түс – күннің төбеге келген кезі. Ал балалар, әрмен қарай жалғастырамыз. Өлеңде құстың қай түрі айтылды деп ойлайсыңдар? Қанеке балалар, ойланайық. Тамаша балалар, мен білгенмін сендердің жауап беретіндеріңе. Өлеңде үркіп жүзген үйректер айтылады екен. Тамаша, көлдер туралы қызықты 5 мәлімет айтатын боламын. Бірінші мәлімет. Балқаш көлінің бір жартысы тұщы болса, ал екінші жартысы тұзды судан тұрады екен. Екінші мәлімет. Каспий мен Аралды мұхитқа қосылмайтындықтан, көлге тұзды болғандықтан теңізге жатқызамыз. Үшінші мәліметке назар аударайық. Қазіргі заманда балалар, ауыл шаруашылығын және өнеркәсіптерді сумен қамтамасыз ету мақсатында жасалған жасанды көлдер бар. Төртінші мәлімет. Никарагуа елінде акула мекендейтін әлемдегі жалғыз көл бар екен.
Бесінші мәліметке назар аударайық. Әдетте балалар көлдердің суы тұщы болады. Өйткені олар мұздықтардың еруінен пайда болады екен. Балалар, енді кезекте Ғабит Мүсіреповтің көлде әңгімесін бірге оқиық. Күн жаңағаны көтеріп келеді. Жазғы тұр кең пейіл дүние шыққам алынып, маужырап тұр. Бармақ басындай қарала аралар үлбіреген гүлдерге қонып, бал жинап жүр. Ат тұяғының жапырып кеткен балғын көк шөптеріне жаның ашығандай. Жал-жал болып біткен қалың орманды. Қара топырақты құйқалы жер. Көлде көп. Көл бетінде шомылып болып, айныға қаран, сыланып отырған аққу, қас су бетіне түскен сәулелерімен сұлулық салыстырып, сырласып отырғандай. Жайылымнан қайтқан мыңдаған үйрек суылдап келіп, көлге қонады. Қыбыр-қыбыр, жыбыр-жыбыр сырласат та қайта ұшады. Оттады, тойды, су ішті, қанды. Енді қамысты, томарлы көлдердегі ұялар еске түсті. Қайта ұшып кетті. Жарайсыңдар балдар? Ал балдар, енді кезекте осы әңгіменің авторына тоқталайық. Ғабит Мүсірепов жазушы, драматург, аудармашы. Солтүстік Қазақстан облысы Жамбыл ауданы қазіргі Ғабит Мүсірепов атындағы ауылда туған. Ана жайында жазылған әңгімелерінде ана бейнесі қазақы қасиеттерімен көркем сипатталған. Балалар, суретке назар аударып, өлең мен әңгімені салыстырыңдар. Қанеке? Ал балалар, суретте не бейнеленген деп ойлайсыңдар? Және де өлең мен әңгіменің арасында қандай айырмашылықтар бар? Қанеке ойланамыз? Жарайсыңдар балалар, орындап болсаңдар, менің нұсқама назар аударыңдар. Көл жағасында өлең. Талма түстің кезі нақ. Көлде күн жаңа ғана көтеріліп келеді. Балалар, жалғастырамыз. Өзен бойын жағалай, өскен мынау қоғажай. Екінші, жал-жал болып біткен қалың орманды, қара топырақты құйқалы жер. Жалғастырайық. Тау етегі көк кілем, балаусараң шөп кілем. Ал көлде әңгімесінде ат тұяғының жапырып кеткен балғын көк шөптеріне жаның ашығандай. Және де көл жағасында өлеңінде қарай дөркіп үйректер, ал көлде әңгімесінде мыңдаған үйректер суылдап келіп көлге қонады. Өздерің байқасаңдар балалар, көл жағасында өлеңімен көлде әңгімесі мазмұн жағынан ұқсастау келеді. Жалғастырайық. Шығармадағы өсімдіктер, құстар, жануарлар және жәндіктерге қатысты сөздерді кестеге теріп жазыңдар. Қанеке балалар? Жарайсыңдар? Балауса, раң, шөп, гүлдер, қамыс бұл өсімдіктердің атауы болса, құстардың атауы үйрек, аққу, қаз және ара. Жәндіктің аты болса қозы, лақ, жануарлардың аты екен. Жарайсыңдар балалар, сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта сендер шығармалардан қажетті ақпараттарды таптыңдар және оларды бір-бірімен салыстырдыңдар. Балалар, сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Здравствуйте, дорогие ребята! Добро пожаловать на урок русского языка. Тема нашего урока – откуда и куда текут реки. Сегодня на уроке вы разберете лексические значения слов в предложении и тексте. Перескажете истории или рассказы, используя план или же свои заметки.
будете различать глаголы совершенного и несовершенного вида. Давайте прочтем стихотворение. Вот отсюда, именно отсюда, из глубин лесного родника, выбегает голубое чудо, широкая и быстрая река. А сейчас задание, ребята. Вам нужно записать предложение. Выбегает широкая и быстрая река. А в этом предложении вам нужно будет подчеркнуть слово «предмет», то есть имя существительное, одной чертой, слово «действие», то есть глагол, двумя чертами, и слова «признаки», то есть имена прилагательные, волнистой линией. Будьте внимательны! Проверьте себя. Река – это слово-предмет, имя существительное. Выбегает – это слово-действие, глагол. И широкое и быстрое – это два слова-признака, имена прилагательные. Справились? Я думаю, да. Молодцы, ребята. А вы когда-нибудь задумывались, откуда и куда текут реки? Я предлагаю вам посмотреть видео. Если посмотреть на нашу планету из космоса, то она окажется голубого цвета. Дело в том, что большую часть Земли занимает вода. 5 океанов, множество морей, озер и рек. Большее пространство занимают океаны и моря, но вода в них соленая. Она непригодна для питья. Реки – это голубые пути планеты, которые пронизывают их повсюду и дарят живительную влагу всему живому. Они являются важнейшим источником пресной воды, без которой человек, растения и многие животные погибли бы. Вода в реке никогда не прекращает свое движение. А задумывались ли вы, откуда и куда она течет? Река – постоянный поток воды. Она никогда не прекращает свое движение в природе. Вода в реках бежит вперед по руслу от истока. Место, где начинается река, называется истоком. Истоками рек могут быть озера, родники и другие реки. Углубление в земле, по которому течет река, называется руслом. Место, где река впадает в море, в озеро, в реку, называется устье. Реки пополняются подземными водами, осадками, водой из ледников. В реках вода всегда пресная, а в морях она соленая и горькая. Таким образом, реки являются главным источником пресной воды на Земле. Мы с вами должны беречь это главное богатство Земли и сохранять его для будущих поколений. Ну что ж, я думаю, вы очень много нового узнали для себя о реках. А сейчас давайте ответим на вопросы. И первый вопрос. Почему из космоса кажется, что наша планета голубого цвета? Вспомните содержание видеоролика. Потому что большую часть Земли занимает вода. Следующий вопрос. Почему вода в морях и океанах непригодна для питья? Потому что вода в них соленая. Источником какой воды являются реки? Они являются источниками пресной воды, то есть питьевой воды. Как называется место, где начинается река? Это исток. Русло реки – это углубление в земле, по которому течет река. И последний вопрос. Что такое устье? Устье – это место, где река впадает в море, в озеро или же в реку. Молодцы!
Я думаю, вы все справились с этим заданием и ответили на все вопросы правильно. А теперь следующее задание. Составьте план, ребята. Перед вами пункты плана, но стоят они не по порядку. Вам нужно расставить их так, чтобы получился правильный план для пересказа содержания текста, который вы услышали в видеоролике. Проверьте себя. Первый пункт плана – вид планеты из космоса. Второй пункт – моря и океаны. Третий – реки. Четвертый пункт – из каких частей состоит река. И пятый пункт – главное богатство Земли. А у вас какой план получился? Молодцы! Я думаю, вы все верно расставили эти пункты. Давайте прочтем еще одно стихотворение. Эй, ручей, ручеек, далеко ли ты потек? Тороплюсь я в речку быстротечку. Вместе с речкою к реке мы помчимся налегке и с рекою вскоре добежим до моря. Сейчас я предлагаю вам выполнить небольшую словарную работу. Вам нужно, ребята, сопоставить слова и их значение. Подумайте. Проверьте себя. Быстротечка – это значит быстро течет. Помчаться – это значит быстро передвигаться. Налегке – это значит без груза. Следующее задание. Вам нужно из данного стихотворения, ребята, выписать глаголы и указать вид и время этих глаголов. Прочитайте текст еще раз внимательно. Не торопитесь. Проверьте себя. Тороплюсь – это глагол несовершенного вида в настоящем времени. Помчимся – глагол совершенного вида в будущем времени. И добежим – это глагол совершенного вида в настоящем времени. А сейчас я предлагаю вам, ребята, решить небольшую задачку. Представьте, что воды на Земле всего 100 бочек. Из них 97 бочек будут с морской водой. Сколько бочек с пресной водой? Решите эту задачу, ребята. Конечно же, ребята, я думаю, вы все догадались, что всего 3 бочки будет с пресной водой. Именно так вода распределена на нашей планете. Пресной воды очень мало. Тогда следующее задание. Сделайте выводы и запишите, используя, ребята, выражение «я думаю, что». Проверьте себя. У меня получился вот такой вывод. Я думаю, что пресной воды очень мало, поэтому все люди должны беречь воду. А у вас какие выводы получились, ребята? Я думаю, они совпадают с моим. Молодцы! Сегодня на уроке вы разбирали лексические значения слов в предложении и тексте. Пересказывали текст, используя план. Различали глаголы совершенного и несовершенного вида. Вы большие молодцы, ребята! А наш урок подошел к концу. До свидания. Төртінші сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес телесабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, математика, жаратылыстану, дүниетану, әдебиеттік оқу, цифрлық сауаттылық, ағылшын тілі және орыс тілі пәндері бойынша білім алады.
Hello, dear children. I hope you are doing well. Today's lesson is all about Mars. In today's lesson, we are going to get some information about space, then read the text, and finally we will do some tasks. Балалар, бүгінгі сабақта жалпы ғарыш туралы ақпарат аламыз, кейін мәтін оқимыз, сондай-ақ бірнеше тапсырмамен сабақты бекітеміз. Dear children, let's get some information about space. Look at the screen. There are some facts. But these facts are with gaps. Your task is to read carefully and try to complete these gaps with these words above. Балалар, бізге ерекше қызықты ақпарат берілген, бірақ кей сөздер түсіп қалған. Жоғарыда берілген сөздерді толықтырып, жазып көріңіздер. Are you ready? Follow me. Nicolaus Copernicus was the first person who said that the Earth went around the Sun. Number 2. Footprints made by astronauts on the Moon will stay there forever because there is no wind to blow them away. 3. A day on Mercury is as long as 59 days on Earth. 4. Astronauts are taller in space. 5. The dog Laika was the first living creature to orbit the Earth. 6. In April 2001, Denis Tito became the first space tourist. Dear children, did you like these facts? Was it helpful, interesting? Well, I hope so. Well, try to find more information on the internet. So, if you find it difficult, you can write like this. The first man in space was Yuri Gagarin. In 1961, a chimpanzee named Enos orbited the Earth twice, and etc. Балалар, мен берген ақпараттар аз болуы мүмкін. Сол себепті интернет желісінен тағы да қосымша ақпараттар іздеп көріңіздер. Dear children, as you know, at the previous lesson, we've discussed about planets. So now we are going to listen to some information about these planets. But, as you have noticed, there are some gaps. Listen and try to complete with suitable number. Балалар, ақпаратты мұқият тыңдап, дұрыс сандармен толықтырып көріңіздер. Okay, let's see how many things you remember about planets. Do you remember which planet is closest to the sun? Mercury, miss. Mercury is only 58 million kilometers away from the sun. That's right, Bill. Next question. How long is a day on Jupiter? 20 hours, miss. No, Tim. Think again. Is it 10 hours? Yes, that's right. A day on Jupiter is 10 hours on Earth. And can anyone tell me how long a year on Venus is? Is it like a year on Earth, miss? No, Betty. It's shorter than a year on Earth. Is it 200 days, miss? That's close, Betty. It's 225 days. Can you remember how much a year on Uranus is? Is it longer than on Earth, miss? Yes, it's much longer. A year on Uranus is many years on Earth. I remember. It's 84 years long. That's correct. A year on Uranus is 84 years on Earth. Well done. Now, last question. You remember that some other planets have more moons than Earth. Earth has got only one moon. Jupiter has got 67. Can you tell me how many moons Neptune has got? I remember, miss. Neptune has got 14 moons. That's right, John. 14 moons. Well done, everybody.
Now you know a lot of things about the planets. Could you complete? Was it difficult? Well, I don't think so. Let's check it together. The first one has been done for you. Number two, Jupiter, length of day, 10 hours. Next one, Venus, length of year, 225 days. Next one, Uranus, length of year, 84 years. And finally, Neptune, there are 14 moons. Were you right? How amazing you are. Keep going then. Dear children, now we are going to read the text about Mars. Please be attentive, then be ready to do some tasks. All about Mars. Mars is the fourth planet from the Sun, and it has got two moons. People call it the red planet because most of its surface looks red. Mars hasn't got any blue oceans or green land. Length of day and year. A day on Mars is 24 hours and 39 minutes long, a bit longer than a day on Earth. A year on Mars is 687 days. Seasons. Mars has got four seasons like Earth, but they are different. Summers on Mars are not hot at all. In fact, they are minus 5 degrees Celsius. Olympus Mons. The largest mountain in the solar system is on Mars. It is more than 25 kilometers high, three times higher than Mount Everest. Was it difficult to understand? Well, I don't think so. There are some tasks for you according to the text. Are you ready? Look, read carefully and try to match with these phrases to make a sentence. For example, people call Mars the red planet and the half is here. Which one is suitable? And 39 minutes, but they are different to ours, or green land because of its color. Well, you're right. The correct answer is D, because of its color. How about number two? Let's read them together. Mars hasn't got any blue oceans. Find the part. Well, you're right. Or green land. Number three, a day on Mars is 24 hours. Well, the swivel part is A, and 39 minutes. And finally, Mars has got four seasons. You're right, but they are different to ours. Were you right? The same? Great job! Dear children, how many correct answers have you got? Were you active during the lesson? Can you count your points? Wow, how amazing you are! Keep it up! Dear children, in today's lesson, you have got the information about space, then you have read the text, and finally you have done the tasks. Dear children, today's lesson is over. See you next time. Take care. Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы, бөлімдері бірдей жай бөлшектері бар өрнектерді салыстыру. Бүгінгі сабақта бөлімдері бірдей жай бөлшектері бар өрнектердің
мәндерін салыстыруды үйренесіңдер. Бірінші тапсырма. Сурет бойынша бөлшектерді жазыңдар. Әр бір сан нені білдіретінін түсіндіріңдер. Бөлшектерді 2-2-ден салыстырыңдар. Бөлімдері бірдей бөлшектерді салыстырған кезде алымы үлкен бөлшек үлкен болады. Неге екенін түсіндіріп көріңдер. Бірінші суретке қарап бөлшек сан жазамыз. Ол үшін бүтіннің теңдей неше бөлікке бөлінгенін анықтап алуымыз керек. Суретте теңдей 12 бөлікке бөлінген. Сондықтан бөлшек сызығын сызып, астына 12 санын жазамыз. Ал алымын жазу үшін осы теңдей бөлінген бөліктердің нешеуі алынғанын, яғни нешеуі боялғанын анықтап аламыз. Бесеуі боялған бірінші сурет бойынша 12-ден 5 бөлшегін жаздық. Екінші суретке қараймыз, теңдей 12 бөлікке бөлінген, сондықтан бөлшек сызығының астына 12 санын жазып аламыз. Теңдей неше бөліктің бөлімі боялғанын анықтаймыз. 8 бөлігі боялған 8 санын бөлшектің алымына жазамыз. 12-ден 8. Енді осы 2 бөлшекті салыстырамыз. Бөлімдері бірдей 2 бөлшекті салыстырғанда қай бөлшектің алымы үлкен болады, сол бөлшек артық болады. Яғни 12-ден 5, 12-ден 8-ден кем. Келесі сурет. Теңдей неше бөлікке бөлінген? Теңдей 12 бөлікке бөлінген. Оның нешеуі боялған? 6 бөлігі боялған. 12-ден 6. Келесі. Екінші суретке қарап, теңдей 12 бөлікке бөлінгенін анықтап, бөлшектің бөліміне жаздық. Оның 4 бөлігі боялған, яғни алынған. 12-ден 4. Енді осы 2 бөлшекті салыстырамыз. 12-ден 6 мен 12-ден 4 бөлімдері бірдей 2 бөлшекті салыстырғанда қай бөлшектің алымы үлкен? 12-ден 6, 12-ден 4-тен артық. Есте сақтайық. Бөлімдері бірдей бөлшектері бар өрнектерді салыстыру үшін ең алдымен өрнектердің мәнін есептеп аламыз. Одан кейін 2 бөлшекті салыстырамыз. Үшінші тапсырма. Салыстырыңдар. Бөлшек сандарды салыстыру үшін ережеге сәйкес бөлшек сандардың мәндерін есептеп алайық. 90-нан 15 пен 90-нан 12-ні қосамыз. Бөлімін өзгерсіз жазамыз, алымын қосамыз. 15 пен 12-нің қосындысы 27-ге тең. Келесі 90-нан 1 мен 90-нан 40-тың қосындысын анықтаймыз. 90-нан 41-ге тең. Енді 2 бөлшекті салыстырамыз. Бөлімдері бірдей бөлшек сандарды салыстырғанда қай бөлшектің алымы үлкен болады, сол бөлшек үлкен артық болады. 90-нан 27, 90-нан 41-ден кем. Келесі бөлшек сандарды салыстыру үшін өрнектің мәнін анықтап аламыз. 12-ден 2-ден, 12-ден 1-ді азайтамыз. 12-ден 1-ге тең. Келесі бөлшектің мәнін есептейміз. 12-ден 5-тен 12-ден 2-ні азайтамыз. Айырманың мәні 12-ден 3-ке тең. Бөлшек сандарының мәндерін есептеп алғаннан кейін салыстырамыз. 12-ден 1, 12-ден 3-тен кем. 30-дан 5 пен 30-дан 3 сандарының қосындысын анықтап аламыз. 30-дан 8-ге тең. Мұны есептеу үшін бөлімін өзгерсіз жазып, 5 пен 3-тің қосындысын есептедік. 30-дан 5 пен 30-дан 2-нің қосындысын анықтаймыз. Бөлшектің бөліміне бөлімін өзгерсіз 30 санын жазамыз. 5 пен 2-ні қосамыз. 30-дан 7-ге тең. Енді 2 бөлшекті салыстырамыз. 30-дан 8, 30-дан 7-ден артық. Келесі бөлшекті салыстыру үшін мәндерін тағы есептеп аламыз. 120-дан 77-ге 120-дан 42 сандарын қосамыз. Қосындының мәні 120-дан 119-ға тең. 120-дан 61-ге 120-дан 21 сандарын қосып аламыз. 120-дан 82-ге тең. Енді осы 2 бөлшекті салыстырып оқимыз. 120-дан 119, 120-дан 82-ден артық.
Төртінші тапсырма. Сандардың үштен бір және оннан бір бөлігін анықтаңдар. Кез келген санның бөлігін анықтау үшін сол санды бөлшектің бөліміне бөліп алымына көбейтеміз. 360 мыңның үшке бөліндісінің бірге көбейтіндісі 120 мыңға тең болды. Енді осы санның оннан бір бөлігін анықтау үшін онға бөліп, яғни бөлшектің бөліміне бөліп, алымына көбейтеміз. 360 мыңның онға бөліндісінің екіге көбейтіндісі 36 мыңға тең. Келесі 420 мың санының үштен бір бөлігін анықтап алу үшін үшке бөліп, бірге көбейтеміз. Көбейтіндінің мәні 140 мыңға тең болды. Осы санның оннан бір бөлігін анықтаймыз. Ол үшін онға бөліп, бірге көбейтеміз. 420 мыңның онға бөліндісінің бірге көбейтіндісі 42 мыңға тең. Келесі 27 мың санының үштен бір бөлігін анықтау үшін бөлшектің бөліміне бөліп, алымына көбейтеміз. Көбейтіндінің мәні 9 мыңға тең. Осы санның оннан бір бөлігін анықтаймыз. Бөліміне бөліп, алымына көбейтіп аламыз. Көбейтіндінің мәні 2700-ге тең болды. Келесі 3000 санының үштен бір бөлігін анықтаймыз. 3000-нің үшке бөліндісінің бірге көбейтіндісі 1000-ға тең. Осы санның оннан бір бөлігін анықтаймыз. 3000-нің онға бөліндісінің бірге көбейтіндісі 300-ге тең болды. Бесінші тапсырма – салыстырыңдар. Бөлімдері бірдей бөлшек сандарды салыстыру үшін ережеге сәйкес өрнектердің мәндерін есептеп аламыз. Бөлшек сызығын сызып, астына бөлімін өзгөрсіз жазамыз, алымдарын бір-біріне қосамыз. 55, 13, 8 сандарының қосындысы 76-ға тең, яғни 88-ден 76-ға тең. Келесі өрнектің мәндерін есептейміз. Бөлшек сызығының астына бөлімін өзгөрсіз жазамыз, алымдарын азайтамыз, қосамыз. Яғни 12 мен 9-дың айырмасын анықтап, 50-ге қосамыз, қосындының мәні 53-ке тең. Енді екі бөлшекті салыстырамыз. 88-ден 76, 88-ден 53 санынан артық. Келесі бөлшек сандарды салыстырайық. Ол үшін өрнектердің мәндерін есептеп аламыз. Ең алдымен жақшаның ішін орындаймыз. Бөліміне 19 санын өзгертпей жазамыз. Алымдарын біріне бірін қосамыз. Яғни 5 пен 2-нің айырмасы 3-ке тең, 7 мен 3-тің қосындысын есептейміз. 10-ға тең жауабы 19-дан 10. Келесі өрнектің мәндерін есептейміз. Бөліміне 19 санын жазамыз, алымдарын қосамыз. 2 мен 3-тің қосындысы 5-ке тең. Бөлшек сандарды салыстырамыз. Бөлімдері бірдей болғандықтан, бөлшектің бөліміне 19 санын өзгертпей жазамыз, алымдарын бір-біріне қосамыз. 2 мен 3-тің қосындысы 5-ке тең. Өрнектердің мәндерін есептеп алғаннан кейін, бөлшек сандарды салыстырамыз. 19-дан 10, 19-дан 5-тен артық. Себебі бөлімдері бірдей бөлшек сандарды салыстырғанда, қай бөлшектің алымы үлкен болады, сол бөлшек үлкен болып есептеледі. Бүгінгі сабағымызды қорытындылаймыз. Бөлімі бірдей бөлшектерді қосуды және азайтуды орындап, оларды салыстыруды үйрендіңдер. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – ғарышкердің ас мәзірі. Бүгінгі сабақта шығармашылық жұмысты презентация түрінде ұсынасыңдар. Балалар, сендер суреттен әр түрлі тағамдарды көріп отырсыңдар. Және дастархан үстінде түрлі жеміс жидектер қойылған.
Ал енді осы тағамдар түрлі ыдыстарға салынған. Егер біз тамақтанатын болсақ, дастархан үстінде отырып, асықпай тамақтана аламыз. Ал енді ғарышта ше? Ғарыштағы адамдар осылай тамақтана ала ма? Міне, балалар, ғарышта ғарышкерлерге мұндай мүмкіндік болмайды. Өйткені, ғарышта салмақсыздық болғандықтан әрбір тағамдар ұшып кетуі мүмкін. Сондықтан да ғарышкердің тағамы арнайы сықпа құтыда сақталады. Және де әрбір тағам арнайы бекіткішпен бекітіледі екен. Ал енді балалар, қазір біз тапсырма орындап көрейік. Ғарыштағы тағамды және жердегі тағамды бір-бірімен салыстырып көрейік. Ғарыштағы тағам сықпа құтыға салынады. Ал жердегі тағам әртүрлі ыдыстарға салынады екен. Ғарышта тартылыс күшінің жоқтығынан құтыдан шыққан тағам айналаға тарап кетеді. Ал жерде ыдыстың қақпағы ашылса да, тамақ бір қалыпта тұрады екен. Ал енді қазір біз ғарышкердің ас мәзірі деген мәтінмен таныс боламыз. Қазір мен сендерге мәтінді оқып берейін, сендер менімен бірге оқып отырыңдар. Түс мезгілі еді. Павел Иванович сөмкесінен азық түлік салынған қорапты байқамай ашып қалды. Сол сәтте қораптан біздің сықпа құтыдағы боршымыз, консервіміз, нанымыз ытқып шықты. Түскі асымыз ғарыш кемесінің ішінде ұшып жүр. Мұның барлығын қуалап ұстап, резенкелі бекіткіштерге салғанша бір талай уақытымыз кетіп қалды. Ал шанышқы мен пышақтарымызды жерге қайтып келгенше таппадық. Олар зым-зия жоғалды. Содан қосымша блоктағы басқа ыдыстарды пайдалануымызға тура келді. Ғарышта тамақ ше білу керек. Тамақты аузыңды жаппай шайнасаң, не сол сәтте сөйлеп отырсаң, аузыңнан ұшып шыққаннан қоқымдары, ботқа, мұрныңның жанында қалқып жүреді. Сықпа құтыдан қарақат шырынын ішіп отырып, бірнеше тамшысын төгіп алған едім. Сонда шырын домалақ қызғылт шие шарына айналып, ғарыш кемесінің ішімен жүзіп кетті. Мен оны асап жібермек боп қуалап көріп едім, мұрныма жабысып қалды. Танауым шиедей қызыл түске боялды. Тағамды ұқыпты жеуге тырыссақ та, тамақтан кейін кеме ішін шаң сорғышпен тазалауға тура келетін. Салмақсыздық жағдайында тағамның қиқымы тыныс алу мүшесіне түсіп кетсе, өмірге өте қауіпті болады. Ғарышта жердегі күн тәртібімен өмір сүрдік. Сондықтан түнгі 11-де ұйқыға жаттық. Кабинаның жарығын өшірдік. Тек кезекші шам мен сырттағы дабыл шамдарының терезелерінен жарық түсіп тұрды. Бір келкі ырғақ пен желдеткіштің дыбысы естіледі. Осы дыбыс ырғағының тербеткенімен мен тез ұйықтап қалдым. Бірнеше минуттан кейін көзіме түскен күннің ащы сәулесінен оянып кеттім. Қалай тез таң атты, ұйқым кеп тұр деп ойладым мен. Содан кейін ғарыштағы түн 45-ақ минут болатына есіме түсті. 4 ғарыштық түн мен күн ұйықтауымыз керек еді. Мен командиріме қарадым, ұйықтап жатыр. Қолдары салмақсыздықтың әсерінен әуеде тербеліп тұрды. Павел Ивановичтің қолдарын белбеуше мен ақырын ғана байлап қойдым. Содан кейін өзім де орныма отырып, қолдарымды белбеуше мен бекітіп ұйықтап қалдым. Балалар, бұл әңгіме Алексей Леоновтың «Мен ашық ғарышқа шығамын» кітабынан алынған екен. Міне, балалар, мәтін оқиғасы өздерің суретте көріп отырғандай Алексей Архипович Леонов пен Павел Иванович Беляевтің арасында болған екен. Ал енді сұрақтарға жауап беріп көрейік. Кемедегі тағамдар неліктен ұшып жүрді? Я, балалар, ғарыштағы салмақсыздықтың әсерінен ұшып жүрді. Ал енді келесі сұрақты тыңдайық. Ғарыштағы түн қанша уақытқа созылды? Я, балалар, ғарыштағы түн 45 минутқа созылды. Ал енді, балалар, ғарыштағы тағам ғарышкерлерге дайындалатын арнайы тағам. Ғарыш жағдайында бұл тағамдарды сақтау, пайдалану қиын емес. Тағамдар сықпа құтыға салынады. Міне, сендер ғарыштағы тағамдардың қалай сақталатынын көріп отырсыңдар. Ал енді, балалар, қазір біз осы мәтінге сүйене отырып, тапсырма орындап көрейік.
ғарыштағы тамақтану ережесін құраңдар. Я, балалар, қораптағы ыдыстарды резенкелі бекіткіштерге салған дұрыс екен. Тамақты аузыңды жауып шайнау керек. Тамақтанып болған соң ғарыш кемесін шаң сорғышпен тазалау керек. Міне, балалар, мәтінді оқи отырып, біз тамақтану ережесін құрадық. Ал енді, балалар, келесі тапсырмаға назар аударайық. Мәтін мазмұны бойынша ғарыштағы өмір мен жердегі тіршілікті салыстырып көріңдер. Я, балалар, ғарыштағы салмаққа келетін болсақ, ғарышта салмақсыздықтан заттардың бәрі қалқып жүреді. Ал жерде тартылыс күшінің әсерінен жер басып жүреді. Ал енді ғарыштағы уақыт пен жердегі уақытты салыстырып көрейік. Ғарышта түн тез өтеді, ал жерде өз уақытымен өтеді екен. Ал енді ғарыштағы тағамға келетін болсақ, ғарыштағы тағамдар сықпа құтыға салынады, ал жердегі тағамдар кез келген ыдысқа салынады екен. Мінекей, балалар, біз ғарыш пен жердегі тағамдарды, уақытты және ондағы салмақсыздық туралы әңгімеледік. Ал енді, балалар, қазір біз ең алғашқы қазақ ғарышкері Тоқтар Әубәкіров туралы бейне материалды бірге көрейік. Білікті ұшқыш болу үшін кәсіби білім керек. Тоқтар Оңғарбайұлы 1965 жылы Ресейдегі Армавир жоғары әскери ұшқыштар училищесіне оқуға түседі. Оқуын тәмамдаған соң, қиыр шығыстағы әскери округте әскери ұшқыш ретінде 7 жыл әуе кеңістігін шарлайды. Әйгілі ұшқыштың өміріндегі ең табысты кезеңіне Мәскеудегі Микоян атындағы тәжірибелік конструкторлық бюросында сынақшы ұшқыш ретінде тәуекелге бел буған жылдарын жатқызуға болады. 1988 жылы Кеңес одағының тарихында айтулы оқиға орын алды. Тарихта алғаш рет МиГ-31 жойғыш ұшағы еш тоқтамастан Манчегорск полюс Анадырь бағытымен солтүстік полюске жетті. Әлемдік практикада жоқ бұл оқиғаны сынақшы ұшқыш Роман Таскаев, сынақшы штурман Леонид Попов және әрине Тоқтар Әубәкіров жасады. Міне, балалар, сендер бейне материалдан тұңғыш қазақ ғарышкері Тоқтар Әубәкіров туралы көрдіңдер. Ал енді, балалар, сендер білесіңдер ме? Ғарышкерлердің ас мәзірінде түрлі тағамдар болады. Олардың тағамдары арнайы сықпа құтыға салынады. Бұл ыдыста жеміс шырыны, сүтті кофе, борщ, саңырауқұлақ сорпасы, түрлі ботқа, тауық еті болады. Ғарышкерлерге сықпадағы тағамдарды алып жүру, қолдану өте ыңғайлы. Сықпадағы тағамның дәмі өзгермейді, оның тек салмағы азаяды. Ал енді, балалар, бүгінгі ғарышкерлердің тағамы туралы таныстырылымызға кезек берейік. Ғарышкерлердің тағамын сендер суреттен көріп отырсыңдар. Олар сықпа құтыға сақталады, алып жүруге ыңғайлы және олар резенкелі бекіткіштерге салынады екен. Міне, балалар, ғарышкерлер қаншама тәулік бойы ғарышта болады. Олар ғарышта арнайы ғарышкерлерге арналған тағамдармен тамақтанады. Бірақ дегенмен де, олар біздің тағамдарымызды аңсайтыны анық. Ендеше, балалар, келесі бейне материалды бірге көрейік. Алматыда туып, алма жебескен Талғат Амангелдіұлы ғарыштан оралғанда сағынышын балалық шағын еске алумен басса керек. Бұл кейіннен дәстүрге айналды. Қазір ғарышкерлердің жерге келгенде алғаш жейтіні алма. Балалар, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгін сендер шығармашылық жұмысты презентация түрінде ұсындыңдар. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңдар, балалар. Добрый день, дорогие ребята! Мы начинаем наш урок. Тема урока – планеты Солнечной системы. Ребята, кто из вас хочет быть космонавтом? Сегодня мы отправимся
космическое путешествие к далеким звездам Солнечной системы. А также мы выясним, есть ли жизнь на этих планетах. Ребята, вы хотели бы стать космонавтом? Хотели бы вы отправиться в космическое путешествие к далеким планетам Солнечной системы? В таком случае мы начнем наше путешествие, но прежде давайте выполним следующее задание. Какое слово лишнее и почему? Верно, астероид, так как это не планета. Астероид – это небольшие небесные тела диаметром от 30 метров и выше. Все, что меньше, называются метеороидами, или как их еще называют, малые планеты, которые движутся по орбите вокруг Солнца. Продолжите утверждение. Солнце и движущиеся вокруг него небесные тела составляют. Верно, Солнечную систему. Вот она, Солнечная система. Посмотрите на планеты, которые вращаются вокруг Солнца. Сколько их? Чем они похожи? Чем отличаются? Солнце образует центр нашей системы. Вокруг него вращаются 8 планет. 4 небольшие планеты расположены ближе всех к Солнцу. Меркурий, Венера, Земля, Марс имеют твердую поверхность. Остальные 4 планеты – Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун – являются газовыми. У каждой из них есть своя ось вращения. Все они имеют форму шара. Отличаются они также размерами, цветом, удаленностью от Солнца. Ребята, планета, с которой мы совершим путешествие, называется нашим космическим домом. Это планета Земля. Что вы знаете о нашей планете? Она третья от Солнца. У нее есть воздушная оболочка. На ней растут растения, живут люди и животные. У нее есть спутник Луна. Могут ли на планете Меркурий обитать живые существа? Почему? У этой планеты нет воздушной оболочки. Людям будет нечем дышать. Меркурий расположен очень близко к Солнцу, поэтому там очень жарко. Ребята, мы приближаемся к планете Венера. Возможно ли жизнь на планете Венера? Почему? Вторая от Солнца планета Венера окружена толстым слоем облаков, но ее атмосфера состоит из углекислого газа и серной кислоты. Поэтому дышать на Венере невозможно. Под облачным покровом стоит невыносимая жара. Мы продолжаем наше путешествие. Четвертой от Солнца находится планета Марс. Поверхность планеты содержит большое количество железа, которое, окисляясь, дает красный свет. Марс меньше Земли, но у него есть два спутника – Фобос и Деймос. Ночью температура на Марсе опускается до минус 85 градусов по шкале Цельсия. Планета Юпитер – самая большая и тяжелая планета в Солнечной системе. Состоит главным образом из различных газов. Юпитер имеет цветастую атмосферу и 16 спутников. В атмосфере Юпитера постоянно бушуют мощные ураганы. Мы продолжаем наше путешествие и приближаемся к следующей планете. Возможно ли жизнь на планете Сатурн? Мы узнаем из данного текста.
Сатурн – красивая и необычная планета. Она шестая от Солнца, окружена множеством ярких колец, состоящих из обломков льда и камней. Эти кольца можно увидеть через телескоп. Ребята, в иллюминаторе мы видим седьмую планету. Какая это планета? Уран. Таинственная планета, седьмая по счету. Уран состоит из маленького каменного ядра и замерзших газов. У Урана необычный синий цвет. Ребята, следующая планета – планета Нептун. Нептун – ледяная планета. Она восьмая, находится далеко от Солнца. Нептун мерцает голубоватым светом, напоминающим блеск воды. Температура на поверхности Нептуна – минус 200 градусов. Посмотрите на рисунок и скажите, какое это небесное тело? Верно, это Плутон. Плутон когда-то была девятой по счету планетой и входил в Солнечную систему. Первоначально Плутон считался планетой, а сейчас его называют карликовой планетой. Ребята, продолжим наш урок. Какие числительные мы использовали при перечислении планет? Верно, это порядковые числительные, которые отвечают на вопрос «какой», «какая», «какое», «какие». Расставьте планеты по порядку. Давайте проверим. Первая планета – это Меркурий, вторая планета – Венера, третья планета – Земля, четвертая планета – Марс, пятая планета – Юпитер, шестая планета – Сатурн, седьмая – Уран и восьмая – Нептун. Составьте словосочетание по образцу порядковое числительное плюс существительное. Например, первый спутник, на первом спутнике, о первом спутнике. Ребята, давайте проверим. Вторая планета на второй планете, о второй планете. Четвертое облако на четвертом облаке, о четвертом облаке. Пятый шар на пятом шаре, о пятом шаре. Ребята, давайте с вами вспомним снова название наших планет. Поможет нам считалочка лунного звездочета. На Луне жил звездочет, он планетам вел учет. Меркурий – раз, Венера – два, три – Земля, четыре – Марс, пять – Юпитер, шесть – Сатурн, семь – Уран, восьмой – Нептун, девять – дальше всех – Плутон. Кто не видит, выйди вон. Ребята, давайте подведем итоги урока. Сегодня вы совершили путешествие по планетам Солнечной системы. На этом мы с вами прощаемся. Всего доброго! Бесінші сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес телесабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, қазақ әдебиеті, математика, Қазақстан тарихы, жаратылыстану, дүниежүзі тарихы, ағылшын тілі, информатика және орыс тілі мен әдебиеті пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы бұрыш деп аталады. Бүгінгі сабақта сіз бұрыш және оның градустық өлшемі ұғымдарымен танысасыз, бұрыштарды белгілеуді үйренесіз. Алдымен балар бұрышты салып үйренейік. Белгілі бір нүктені аламыз және осы нүктеден екі сәуле жүргіземіз болар. Екі сәуленің арасында
бұрыш пайда болады. Және оны балар осы шарпен берілеміз, яғни А, О, Б бұрышы. Ал енді бұрыштың ережесін айтайық. Бір нүктеден басталатын екі сәуледен құралған фигура бұрыш деп аталады. Яғни балар мінекей А, Б, С бұрышы. Ал енді балар біз экранда бұрыштардың түрін көріп тұрмыз, е? Осы бұрыштарға байланысты кейбір сұрақтарға жауап беріп үйренейік. Мысалы, бірінші сұрақ. Қандай белгілері ортақ? Яғни бұл жерде балар бұрыштардың өлшемдеріне қарамастан барлығының бір ортақ қасиеттері болады екен. Айталық, мына жерде Б нүктесі, яғни ол жерде барлығында нүкте болады және әрқайсысында осы нүктеден екі сәуле шығады. Әр бұрышта дәл осындай қасиет ортақ болып тұр. Мысалы болар, А, Б, С бұрышы, Е, Ф, Г бұрышы және Г, H, I бұрышы. Екінші сұрақ. Бұрыштың қабырғалары деп нені айтады? Ал бар қарайық. Біз айттық, кез келген бұрыштың нүктесі болады және одан шығатын екі сәуле болады. Демек, мына жердегі Б, А сәулесі немесе Б, С сәулесі осы бұрыштың қабырғалары деп аталады. Дәл сол сияқты Е, Ф, Г бұрышында Ф, Е сәулесі және Ф, Г сәулесі осы бұрыштың қабырғалары болады. Дәл сол сияқты G, H, I бұрышымызда H, G және H, I сәулелері осы бұрыштың қабырғалары деп аталады. Келесі сұрақ болар, бұрыштың төбесі деп нені айтады? Назар аударайық болар, бұл жердегі төбе дегеніміз мына қызылмен беріп тұрған нүктені осы бұрыштың төбесі деп айтамыз. Мысалы, А, Б, С бұрышында мына Б нүктесі осы бұрыштың төбесі деп аталады. Ал E, F, G бұрышында F нүктесі осы бұрыштың төбесі. Дәл сол сияқты G, H, I бұрышындағы H нүктесі осы бұрыштың төбесі. Енді бұл жерде балалар жақсырақ түсіну үшін қараңыздаршы, кез келген бұрышты мына төбесін жоғары қаратып төңкеретін болсақ ойша, онда бұл бұрыштарымыз бір тауға ұқсайтын болады, иә? Сондықтан мына нүктелерді жоғары қарататын болсақ, бір таудың төбесі ретінде көз алдымызға елестесек болады. Сондықтан осы нүктелерді бұрыштардың төбесі деп есімізде сақтап алайық. Ал енді балалар, бұрыштың белгілеуіне келдік. Бұрышты біз балалар екі тәсілмен белгілейді екенбіз. Айталық, экранда А, О, Б бұрышы берілген. Енді оны математикалық түрде қалай белгілейміз? Осы екі тәсілді қарастырайық. Бірінші тәсіл, бұрыш үш бас әріппен белгіленеді және бұрыштың төбесін белгілейтін әріп міндетті түрде ортасында жазылады. Неге болар? Бірінші тәсіл бойынша А, О, Б бұрыш деп жазамыз да, және мына алдындағы балар мына бұрыш деген белгіні есімізде сақтап алайық. Бірінші тәсіл бойынша балар міндетті түрде мына О деген төбесі міндетті түрде жазылған кезде ортасында жазылу керек. Осыны есте сақтаңыздар. Енді келесі екінші әдісіміз бар. Бұрышты оның төбесіндегі бас әріппен де белгілейді. Яғни балар қысқаша түрде А, О, Б бұрышын жай ғана О бұрышы деп айтсақ болады екен. Және міндетті түрде бір әріппен белгілеген кезде ол жерде мына төбесінің әріпі жазылады. Енді балар мына G, H, I бұрышын математикалық түрде белгілеп көрейік. Неге балар? G, H, I бұрышы алдындағы мына бұрыш деген белгісімен бірге жазылады. Және бұл жерде H нүктесі осы бұрышымыздың төбесі болып табылады. Келесі H, G және H, I сәулелері осы бұрышымыздың қабырғалары болып есептеледі. Ал енді балар, келесі танысатын ұғымымыз бұрыштың градустық өлшемі. Бір градус дегеніміз бұрыштың өлшем бірлігі болып табылады. Градустың белгісі мына түрдегідей белгіленеді, яғни бір кішігірім шеңбер немесе О әрпі тәріздес. Мысалы балар, мінекей, мына белгінің оқылуы 1 градус деп оқылады. Және градус белгісі балар келген санның оң жақ жоғары бөлігіне жазылады. Сонымен ережесі, бұрыштың градустық өлшемі дегеніміз берілген бұрышта неше градустық бірлік бар екенін көрсететін сан. Ал енді балар, бұрыштың қызықты бір ерекше түрі жазыңқы бұрышты қарастырайық. Мінекей, экрандағы А, О, Б бұрышы бізге 180 градусты береді және ол жазыңқы бұрыш деп аталады. Жазып қойығы, неге А, О, Б бұрышы 180 градусқа тең. Олай болса, дәл осы А, О, Б жазыңқы бұрышын алып, осы бұрышты қақ ортасынан бөлетін О, К сәулесін жүргізсек,
Ойланайық балар. 180-ді 2-ге бөліп жатырмыз. Олай болса қараңыздар. Бізде 2 бұрыш пайда болды. Және 180-ді 2-ге бөлсек, 90 градустан шығады. Олай болса балар, осы бұрыштарымызды математикалық түрде көрсетейік. Қараңыздар міне. А, О, К бұрышы 90 градус. Және мына жерде Б, О, К бұрышы да 90 градусқа тең болды. Ал жалпы А, О, Б бұрышы 180 градус екенін ұмытпайық. Еске түсіремін балар, белгілеу кезінде міндетті түрде мына бұрыштың төбесі ортасына жазылуы керек. Ал енді балар, Б, О, К бұрышын қарастырайық. Бұл жерде Б, О, К бұрышын жаңа айтқандай 90 градус деп айттық. Және бұл жерде О, С сәулесін осы Б, О, К бұрышын қақ ортасынан бөлетінде жүргізейік. Сол кезде 90 градусты 2-ге бөлсек 45 болады. Демек бізде 2 жаңа бұрыш пайда болды, яғни әр қайсысы 45 градустан. Жазып қояйық болар. Белгіленуімен, мінекей, К, О, С бұрышы 45 градус, дәл сондай Б, О, С бұрышы 45 градус. Келесі мысал, дәл сол Б, О, К 90 градус бұрышын алайық, және оны осы жолы О, Н және О, М деген екі сәуле арқылы тең үш бөлікке бөлейік. Енді бұл жерде түсінікті болар. 90 градусты 3 тең бөлікке бөлетін болсақ 30 шығады. Демек, әр бұрышымыз тең бетен 30 градусқа бөлінді. Жазып қояйық болар. Неке? К, О, Н бұрышы 30 градус. Дәл сол сияқты Н, О, М бұрышы 30 градус. Және соңғы Б, О, М бұрышы 30 градус. Сонымен болар, бұрыштың кез келген градустық өлшемі болу мүмкін екене. Мысалы мына жерде А, О, Б бұрышы 50 градус. Және Д, О, Е бұрышы 90 градус. Сол сияқты К, О, М бұрышы 35 градус. Ал енді балар, бұрыштарға байланысты өмірден мысал қарастырайық. Мына есіктің барлық бұрыштар бізге 90 градусты береді. Көрсетейік. Неке? Мына бұрышына қарайтын болсақ, дәлме-дәл 90 градусқа тең. Сол сияқты мына есігіміздің әр 4 бұрышы да 90 градусқа тең болады. Келесі мысал қарындаш. Осы қарындаштың ұшы бізге бір бұрышты көрсетіп тұр. Мінекей болар. Мына бұрыш бойынша біз мына қарындаштың да белгілі бір өлшемдегі бұрышқа тең екенін байқаймыз. Келесі мысал мына сағатқа назар аударайық. Сағаттың минут және сағат тілі де өз арасында белгілі бір өлшемдегі бұрышқа тең болып тұр. Яғни болар, бұрыштар біздің күнделікті өмірімізде де кездеседі екен. Келесі тапсырма, бұрыштың градустық өлшемін табайық. Міне бізге К, О, Б тік бұрышы берілген, яғни ол 90 градус, және О, М сәулесі жүргізілген. Қараңыздар, М, О, Б бұрышы берілген 36 градус, және бізге К, О, М бұрышын табу керек. Неге? Берілген КОБ 90 градус, және МОБ берілген 36 градус, және КОМ бұрышын табуымыз керек. Бұл жерде балар қараңыздар. КОБ, яғни барлық 90 градустың 36 градусы бізге берілгені, демек қалғанын табу үшін істейміз. Осы барлық КОБ бұрышынан МОБ бұрышын азайтамыз. Жазып қояйық. Неке? КОМ бұрышы КОБ мен МОБ бұрыштарының айырмасына тең. Енді орнына қояйық. КОБ бізде бар 90 градус, МОБ берілген 36 градус, демек КОМ бұрышы 54 градусқа тең болады. Келесі есеп, бізге ЕОД бұрышы берілген, және ол доғал бұрыш. Бұл жерде ОК сәулесі осы ЕОД бұрышын 2 бөлікке бөледі. Және ол бөліктер бізге белгісіз, бірақ қараңыздар, ЕОК бұрышы КОД бұрышынан 2 есе үлкен. Сондықтан КОД-ны X дейміз, кіші бұрышты, ал ЕОК одан 2 есе үлкен, яғни 2X. Жақсы. Олай болса, бізге мына ЕОД бұрышы берілсін, яғни толықтай мына доғал бұрышымыз 105 градусқа тең. Енді қараңыздар. КОД бұрышын және ЕОК бұрышын қалай табамыз? Бұл жерде балалар, байқасаңыздар, мына X-қа 2X-ті қоссақ барлық ЕОД бұрышына тең болады ғой. Олай болса, 2х пен х-тің қосындысы 105 градусқа тең. Енді осы қарапайым теңдеуді шығарайық балар. 2х пен х-тің қосындысы 3х-ті береді.
3х 105 градусқа тең болатын болса, онда x табу үшін әрине 105-ті 3-ке бөлеміз. X тең болады 35. Балар, есеп әлі аяқталған жоқ. Біз жағана теңдеудің шешімін таптық. Енді осы тапқан x-ымызды әр бұрыштың орнына қойып, бізден сұраған KO-ды және EO-ка бұрыштарын табайық. Неке болар? KO-ды бізде x болған, орнына қойық. KO-ды x болатын болса, x бізде 35 градусқа тең. KO-дың таптық. Енді EO-ка бұрышы. EO-ка бұрышы бізде 2x. Олай болса, x-ның орнына 35-ті қойсақ, сонда 2 көбейтілген 35 70 градусты береді. Олай болса, KO-дыны да EO-каны да таптық. Жазып қойық болар. KO-ды бұрышы 35 градус және EO-ка бұрышы 70 градус. Енді тексерейік. Біз айтқан болатынбыз. Егер KO-дыға EO-каны қоссақ, мына барлық EO-ды деген 105 градус бұрышы шығады деп. Тексерейік. 35 пен 70-тің қосындысы шынымен де 105 градусқа тең болып тұр. Сонымен балалар, бүгінгі сабақта біз бұрыштың градус өлшемдерімен таныстық және оларды белгілеуді үйрендік. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Нұрдәулет Ақыштың нағыз әже қайда әңгімесі. Бүгінгі сабақта әдеби шығарманың жанрына қарай фабуласы мен сюжеттік дамуын сипаттайсыз, әдеби шығарманың тақырыбы мен идеясын анықтайсыз. Оқушылар, алдымен автор жайлы мәліметтерге назар аударыңыздар. Нұрдәулет Ақыш 1950 жылы 15 мамырда Шығыс Қазақстан облысы Тарбағатай ауданы Маңырақ ауылында дүниеге келген. Жазушы, ғалым, философия ғылымдарының докторы. Балаларға арналған көптеген туындылары бар. Нұрдәулет Ақыштың Әбдіреден шыққан қылыш, Киелі көлдің қарақшылары, Бейуақта жанған от, жұмбақ іздер, үндемейтін ұл, қиырдан келген көгершін, таң алдындағы дабыл және тағы басқа шығармалары бар. Автордың «Нағыз әже қайда» атты әңгімесі асыл әжесін, әжесінің бейнесін сағынудан, аңсаудан туған шығармасы. Шығарма көп адамдарға, оның ішінде қазіргі кездегі әжелерге ой тастайды. Балам, балым, немерем, жаным дейтін қазақ әжелерінің қатарын сиретпеуге шақырады. Оқушылар, автордың өмірімен қысқаша таныс болдыңыздар. Енді шығармаға ауысайық. Шығарманың басталуы. Құрғақ ақылды құлақтарына қыстырмай, ойнақ салатын қос тентек, ертегі деген кезде еріксіз жуасып, айтқанға оңай көнеді. Шығарма осылай басталады. Шығарманың байланысуы. Папа, тағы да, балабақшада бізге мұндай ертегілер айтпайды, дейді Ая. Біздің тәтей бұл ертегілерді білмейтін шығар, дейді кішісі Райхан табан астында өзінше жорамал жасап. Тәтелерің сендерге қандай ертегі айтады сонда? Айболит, қызыл телпек, сонан кейін әлгі не бар ғой? Кір қожалақ бала туралы бар ғой? Деп қыздар әкесіне балабақшада айтылатын ертегілерді тізбектей жөнеледі. Бірақ бұл ертегілердің ішінде қазақтың ертөстік сияқты ертегілері жоқ еді. Шығарманың дамуы. Мен сендер секілді балалар бақшасында өскен жоқпын. Мені тәрбиелеп, бағып қаққан ауылдағы кәрі әжем болатын.
Жаңағы қызық ертегілерді де мен сол кісіден естігенмін. Әже деген кім? Бұл ойына келгенді төтесінен қойып қалып, қарап отыратын Райханның сұрағы. Үстірттеу ұққан кісіге сорақлау көрінгенімен, кішкентайдың бұлайша сауал беруінің өз мәнісі бар. Осы күннен бастап кішкентайлар бізге енді әже деген кісіні көрсет деп қыңқылдауды шығарды. Шығарманың шиеленісі. Есіктен кірісімен кідірмей іздегенім елден келген шешей. Жаңылыспай дәл танитын шығармын деп ойласам да, көзімді тиянақтата алмай сәл-пәл іркіліп қалғаным. Дастархан басына келіп жайғасқаннан кейін ғана байқадым ол кісіні. Өзінің сұрт нұсқасы мен білетін ауыл әжелеріне онша келіп тұрған жоқ. Бұл Азаттың досы жолдастың анасымен алғаш кездескендегі алған әсерінен үзінді. Шығарманың шарықтау шегі. Жағдай мынадай жолдастар. Біздің бабушка бата қайыру дегенді білмейді. Намаз оқымайтын современный кісіден бата сұраған сендерде қызықсыңдар. Бұл жолдастың өз анасы туралы айтқан сөздер еді. Шығарманың шешімі. Трамвайдан түсіп, үйге келе жатқанда кенеттен аяның «Папа, шынында да ол әже емес шығар» дегені. Әлде неден көңілі қалған адамдай басыңқы жуас дауыспен. «Айтшы, папа, ол шын әже емес қой, ә?» Мен әже деген жанның жасы келген үлкен кісі екенін айтып, бірде мені әлсіздеу түсіндірген болып едім, онша нанымды шыққан жоқ. Жауабыма аяның қанағаттанбай қалғаны анық еді. Оқушылар, біз шығарманың сюжеттік композициясына шолу жасап, шығарма мазмұнымен танысып шықтық. Енді келесі тапсырмаға көшейік. Шығарма сюжеті бойынша фабуласын құрыңыз. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, жауап үлгісімен салыстырыңыздар. Шығарманың басталуы. Қала балалары. Шығарманың байланысы. Балабақшада айтылатын ертегілер. Шығарманың дамуы. Кішкентайлардың арманы. Шығарманың шиеленісі. Жаңа заманның әжесі. Шығарманың шарықтау шегі. Бата қайыра алмайтын әже. Шығарманың шешімі. Көңілсіз қайтқан қонақтар. Оқушылар, сіздер де осындай үлгіде құрап шықтыңыздар деп сенемін. Енді келесі тапсырманы орындайық. Шығарманың нағыз әже қайда деп аталу себебі неде? Идеясы қандай? Тапсырма орындауға уақыт беріледі. Іске сәт. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, жауабымен тексеріңіздер. Оқиғада басты кейіпкер өзінің әжесі сияқты ертегі айтатын, құрт қайнатып, немере тәрбиелейтін әжені қыздарына көрсетсем деп мақсат қойғаны, өз ортасынан сол әжені іздегені баяндалады. Өзі іздеген бейнені кездестіре алмай, қыздарына нағыз әжені көрсете алмай қынжылған әкенің көңіл күйіне куә боламыз. Бірақ балаларының жанарындағы үмітті сөндірмеу үшін нағыз әжені көрсетуге уәде береді. Сол себепті де шығарма «Нағыз әже қайда» деп аталады. Бұл шығарманың идеясы қазақы тәрбиенің қаймағын бұзбай, ұрпақты дұрыс тәрбиелеу. Оқушылар,
сіздер де тапсырманы осындай үлгіде орындадыңыздар деп сенемін. Енді келесі тапсырманы орындайық. Шығармада Азат өзінің әжесін еске түсіре отырып, оның бойындағы мейірімділікті, асыл қасиеттерді атайды. Одан соң досы жолдастың анасын көрген кезде осы асыл қасиеттерді сол кісінің бойынан іздейді. Осы сәтті еске түсіре отырып, шығармадағы Азаттың әжесі мен жолдастың анасын салыстырыңыз. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, жауап үлгісімен салыстырыңыздар. Азаттың әжесі. Ертегі айтатын қазақы кейіптегі кейуана. Былайғы жұрттан өзгеше, ардақты да қасиетті жан деп есіне алады. Ал жолдастың анасы. Иығына көгілдір жемпір іліп, басына жаздық гүлді орамал салған егде кісі. Намаз оқымайтын современный кісі. Оқушылар, шығармадағы екі әженің бейнесімен танысып, оларды салыстырдыңыздар. Енді келесі тапсырмаға көшейік. Шығармадағы кейіпкер бейнесін еске түсіре отырып, сөйлемдерді толықтырып жазыңыздар. Тапсырманы орындап болсаңыздар, жауабымен салыстырыңыздар. Менің ойымша, жолдастың анасы кейіпкердің бала кезіндегі өз әжесіне сай әже емес. Оның себебі жылдар бойы мемлекеттік қызметте істеп, жаңа өмірдің тәртібіне үйреніп қалғаннан деп ойлаймын. Мен оны шығармадағы сонау 20-шы жылдары алғашқылардың бірі болып хат таныған ол, мұғалімдіктен бастап әр түрлі кеңес қызметінде істепті. Ауылдық советте, аудандық халық ағарту бөлімінде отырып, елде басқарған көрінеді. Кезінде беделді болған көпке сыйлы адам. Және, ендеше оны тезек теріп, құрт қайнатып, қарабайы тірлік кешкен баяғы біздің әжелерімізбен салыстыру жаңсақтық деген үзінділерімен дәлелдеймін. Қортындылай келе, әжелерге немере тәрбиелеп, ертегісін айтып отырғаны жарасадау деген шешімге келдім. Оқушылар, сіздер де сөйлемдерді осындай үлгіде толықтырдыңыздар деп сенемін. Біз бүгін Нұрдаулет Ақыштың «Нағыз әже қайда» атты әңгімесінің мазмұнымен таныстық. Енді сабағымызды бүгінгі сабақта әдеби шығарманың жанрына қарай фабуласы мен сюжеттік дамуын сипаттадыңыз. Әдеби шығарманың тақырыбы мен идеясын анықтадыңыз. Нұрдаулет Ақыш қарапайым сұрақ төңірегінде үлкен мәселені көтерді. Әженің қазақ тәрбие мектебіндегі рөліне баға берді. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы интернетте жұмыс істеудің қандай қауіп-қатері бар? Бүгінгі сабақта интернетте жұмыс істеу барысындағы қауіпсіз ережелерін және оны бұзу салдарын білесіз. Қалай ойлайсыз? Ақпараттық қауіпсіздік дегеніміз не? Интернетте қалай қауіпсіз жұмыс істеуге болады? Біз бүгін осы сұрақтарға жауап береміз. Алдымен интернет деген ұғымға назар аударайық. Интернет дегеніміз ағылшын тілінен аударғанда интер бүкіл әлемдік, нет деген желі деген ұғымды білдіреді. Ол бүкіл әлемдегі компьютерлерді бір-бірімен байланыстыратын желі. Жалпы желілер
қолданылу аумағына байланысты бірнеше түрге бөлінеді. Жергілікті желілер, локальды желілер дейміз, кампустық желілер, немесе бүкіл әлемдік желілер. Кейбір әдебиеттерде оны ғаламдық желілер деп атайды. Біз осы интернетті қарастырамыз, ол ғаламдық желге жатады. Интернет бүкіл әлемдік тұтынушыларды бір-бірімен байланыстыратын деректер қоймасы жинақталған ең ауқымды желінің түрі болып табылады. Келесі ұғым World Wide Web деп аталады, яғни 3W. Компьютердегі деректер мен құжаттарды, мультимедиа элементтерін, яғни видео, аудиоларды, осындай мультимедиа элементтері бар гипермәтінді жүйелерді байланыстыратын ғаламдық тор болып табылады. Біз әдетте кез келген сайтқа кіру үшін ең бірінші адрес қатарға осы 3W нүкте деп адрес қатарды енгіземіз. Сол жердегі дәл осы көрсетілген ұғым бізде бұл осы деректерді, жүйелерді байланыстыратын ғаламдық тор екендігін білдіреді. Біз интернетке кіру үшін міндетті түрде арнайы бағдарламаларды қолданамыз. Мұндай бағдарламалар браузерлер деп аталады. Ағылшын тілінде browse, парақтау, қарастыру деген мағынаны білдіреді. Браузер бағдарламалары көмегімен 3W жүйесімен сұхбат құрылады. Яғни 3W серверлері мен интернет ресурстар арасында қарым-қатынас жасалады. Біз бұл қарым-қатынасты дәл осы браузердің көмегімен орнатамыз. Браузердің түрлері де көп. Google Chrome, Mozilla, Internet Explorer, Opera сияқты әртүрлі браузерлер бар. Олардың қолданылу тиімділігіне байланысты және қолданушының таңдауына байланысты таңдауымызға болады. Интернетті қолдану кезінде оның пайдалы жақтарымен бірге жұмыс істеудің қауіп-қатері, зиянды жақтары да бар. Интернетте жас ерекшелігіне сай келмейтін зиянды ақпараттар да болуы мүмкін. Алаяқтар өз мақсатына пайдаланбау үшін адамның жеке басына қатысты мәліметтерді интернетте жариялауға, жазуға болмайды. Жыл сайын интернетті қолданушылар саны көбейіп келе жатқанын ескерсек, интернет арқылы қажетті ақпаратты табуға, хабарлама жіберуге, әлеуметтік желілерде жаңа адамдармен танысып, достық қарым-қатынас орнатуға болатынын да білеміз. Алайда оның пайдалы жағы мен зияны жақтары бар екенін ескерттік. Сонда қалай? Жалпы интернет әр түрлі географиялық аумақтағы алуан түрлі желілердің байланысы. Яғни интернетпен басқа бір құрлықтағы адаммен, басқа бір құрлықтағы қолданушымен байланыс орнатуға болады. Әрбір қолданушы басқа адамдар үшін пайдалы немесе зиян болатын деректерді жүктеуі мүмкін. Біз соның зиян болатын деректерінен қорғана білуіміз қажет. Әрбір интернет қолданушысы ғаламдық желідегі ақпараттық қауіпсіздікті назарда ұстауы қажет. Әрбір адам өз компьютерін және өзін желідегі алаяқтардан қорғай алуы тиіс. Қазіргі таңда интернеттің дамуымен байланысты әлеуметтік желіні қолданушылардың саны да артып келеді. Тиісінше, әлеуметтік желіні қолдану кезінде де зиянды ақпараттардан қорғану, сондай-ақ онда болатын түрлі қауіп-қатердің алдын алу сияқты мәселелер де алға шығады. Әлеуметтік желідегі қауіпсіздікті қарастырайық олай болса. Достар тізімін сұрыптап, тізімде танымайтын және кездейсоқ адамдар болмауы қажет екендігіне назар аудару қажет. Өздеріңіз туралы ақпаратты жариялауда шектеу қою қажет. Яғни құпия сақталатын, немесе жеке өміріне байланысты әртүрлі ақпараттарды, деректерді әлеуметтік желіде жариялмауы тиіс. Белгілі бір фотосуреттерді, файлдарды жүктер алдында зиянды ақпарат болмауын тексеру қажет. Бейтаныс адаммен сөйлеспеуіміз қажет. Осы айтылғандарды назарда ұстай отырып, ақпараттық қауіпсіздік ұғымымен танысайық. Ақпараттық қауіпсіздік дегеніміз не? Ақпараттық қауіпсіздік ақпаратты, деректерді, құпиялылық, тұтастық және қолжетімділік қасиеттерімен қамтамасыз ету процесі болып табылады. Кез келген ақпарат құпия болуы мүмкін. Әрбір қолданушының жеке ақпараты болуы мүмкін және ол басқа қолданушыларға, басқа адамдарға жарияланып кетпеуі керек. Бұл ақпараттың құпиялылық қасиетін анықтап береді. Келесі ақпарат тұтас болуы тиіс. Кез келген құжат немесе файлда жазылған мәтіндер, сондағы құжаттың мазмұны тұтасымен сақталуы керек.
оның бір бөлігі жойылып кетсе, немесе ұрланса, онда ол ақпараттың тұтастық қасиеті бұзылды дегенді білдіреді. Үшінші қасиеті бұл қол жетімділік қасиеті. Ақпараттың құпия болуына қарамастан, ол басқа қолданушыларға қол жетімді, немесе қол жетімсіз болуы мүмкін. Егер ақпараттың құпиялылығы мен тұтастығы сақталса, онда ақпараттық қауіпсіздік сақталды деп айтуға негіз болады. Енді интернетпен жұмыс істеу барысында қауіпсіздік ережелері мен этикетті сақтау керек екендігіне назар аударайық. Мұнда қауіп-қатер ретінде зиянды мазмұны бар ақпараттар, хакерлік шабуылдар, онлайн құмар ойындары, зиянды бағдарламалар, интернеттегі түрлі алаяқтар, интернетке тәуелділік, адамдармен дұрыс емес қарым-қатынастар жатады. Мұның барлығы осы интернетпен жұмыс істеу барысындағы негізгі қауіп-қатерлердің түрлері. Интернетке үнемі жүгінуге дағдыланған кез келген қолданушы оған тәуелді болып, айналасындағы болып жатқан жайттарға мән бермей қалуы мүмкін. Адамның қозғалысы да азайып, таза ауада серуендеуі де шектеледі. Интернет адамзат үшін технологиялық жетістік болғанымен оның негізгі зияны, яки қауіп-қатері ол интернетке тәуелділік. Бұл қазіргі қоғамдағы көкейтесті мәселеге айналып отыр. Біз бұған дейін компьютерде қалай дұрыс жұмыс істеу керек екендігін және қаншалықты жиі қолдану қажет екендігіне назар аудардық. Енді осыған байланысты интернетке тәуелділік ұғымын қарастырамыз. Интернетке тәуелділік қолданушының желіден дер кезінде өз еркімен шығып кете алмауы және оған қайта кіруге бар ынтасының ауып тұруы сияқты психикалық ауытқу болып табылады. Интернетке тәуелділік неден туындауы мүмкін? Бос уақытын тек интернетте өткізу, желіде көп ойын ойнау, әлеуметтік желіні шектен тыс қолдану, үздіксіз фильмдер қарау сияқты әрекеттерден интернетке тәуелділік туындауы мүмкін. Соған байланысты енді интернеттегі қауіпсіздік ережелерін қарастырайық. Мұнда интернеттегі әлеуметтік желіден дос іздемеу қажет, досты шынайы өмірден іздеу керек. Келесі ереже интернетте көп отырмау керек. Әлеуметтік желілерді қолдану үшін уақытты бақылап отыру маңызды. Онлайн ойынды ойнауымыз қажет. Интернетті білімді көтеруге, онлайн кітапхана ретінде қолдануға тырысқан жөн. Бос уақытыңды таза ауада серуендеуге, қимыл қозғалыс көп ойындар ойнауға арнауымыз қажет. Міне осы ережелерді, негізгі ережелерді ұстанған жағдайда біз интернеттегі қауіп-қатерлерге сирек ұрынуымыз мүмкін. Бірақ сонда да өз уақытымызды тиімді пайдаланып, тиісті қимыл қозғалысы бар жаттығулар жасап, интернеттегі қауіпсіз ережелерін сақтап, біз осы қауіп-қатерлерден сақтана аламыз. Сабағымызды қорытындылай келе, келесі бекіту сұрақтарына жауап берейік. Бүкіл әлемдегі компьютерлерді бір-бірімен байланыстыратын желі қалай аталады? Интернетке тәуелділік, браузер, интернет, жергілікті желі, World Wide Web. Дұрыс жауабы? Интернет, браузер, брауз, ағылшын тілінен аударғанда қандай мағына береді? Бүкіл әлемдік желі, интернетке тәуелділік, World Wide Web, парақтау, қарастыру, интернет. Дұрыс жауабы парақтау, қарастыру. Берілген нұсқалардың қайсысы интернеттегі жұмыс барысындағы қауіп-қатерге жатпайды? Зиянды ақпарат, хакерлік шабуыл, интернетке тәуелділік, онлайн ойындар, интернеттен
Дос іздемеу. Дұрыс жауабы интернеттен дос іздемеу. Әлеуметтік желілерде өзін туралы ақпаратты жазу қажет пе? Тек виртуалды достарға беру қажет. Қажет емес, шектеу қою керек. Барлық адамдарға қол жетінді ету керек. Барлық ақпаратты ашық жазу керек. Жалған ақпарат беру қажет. Дұрыс жауабы қажет емес, яғни шектеу қою қажет. Қандай жағдайда интернетке тәуелділік туындауы мүмкін? Әлеуметтік желіні шектен тыс қолдану, достар тізімін сұрыптау, өзің туралы ақпаратты адамдарға қол жетімсіз ету, желіні қолдануды шектеу, бос уақытында серуендеу. Дұрыс жауабы әлеуметтік желіні шектен тыс қолдану. Сонымен балалар, біз бүгінгі сабақта интернетпен жұмыс барысындағы қауіпсіздік ережелерін және оны бұзу салдарын білдік. Сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы табиғи және жасанды экожүйелер. Сіздер бүгінгі сабақта табиғи және жасанды экожүйелерді салыстырасыздар. Балалар, жаңа сабақты бастамас бұрын өткен сабаққа шолу жасайық. Ендеше сіздерге сұрақ. Экожүйелердің қалыптасуына қандай экологиялық факторлар әсер ететінін білесіздер? Есімізге түсірейік, ойланайық. Балалар, экологиялық факторлар дегеніміз ағзаға сыртқы ортадан әсер ететін факторларды айтамыз. Яғни олар үш топқа бөлінеді. Олар биотикалық факторлар, абиотикалық факторлар және антропогендік факторлар. Естеріңізде болса, биотикалық факторлар дегеніміз бұл жерде сіздерге берілген жануарлар, тірі ағзалар, өсімдіктер, тірі ағзалардың бір-біріне әсері. Ал келесі сіздерге абиотикалық факторлар берілген. Абиотикалық факторлар балар, өлі табиғат факторлары. Оларға жарық, ылғалдылық, температура, қысым жатады. Сонымен қатар сіздерге үшінші фактор ол үлкен фактор антропогендік факторлар. Бұл адамның қоршаған ортаға әсері. Бұл жерде мысал ретінде ағаштарды кесу, жануарлардың жойылуы және қалдықтардың жиналуын жатқызуға болады. Балалар, орманда, далада, жерде болсын, өсімдіктер мен жануарлар бір-бірімен үнемі қарым-қатынаста бірлестікте тіршілік етеді. Ендеше олардың тіршілік етуіне байланысты үлкен экологиялық бірлестік, экологиялық жүйе құрылады. Эко жүйелер шығу тегі бойынша екі үлкен топқа бөлінеді. Олар табиғи эко жүйелер және жасанды эко жүйелер. Ендеше оларға жеке-жеке тоқталайық. Балалар, табиғи экожүйе дегеніміз не? Табиғи экожүйе дегеніміз табиғи күштердің әсерінен пайда болған жүйені айтамыз. Табиғи экожүйе тірі ағзалар
тіршілік етіп, бір-бірімен байлансатын, өзара әрекеттесетін, энергия алмасатын биологиялық жүйе деп қарастыруға болады. Оның құрамдас бөліктеріне өзен, көлдер, дала, шалғын жерлерді алуға болады. Сонымен қатар, табиғи экожүйенің қалыптастыратын жануарлар, өсімдіктер, олар ұзақ уақыт бой қалыптасып, тұрақты әрі төзімді болып келеді. Табиғи жүйе бұл балар кешенді үлкен күрделі жүйе. Табиғи жүйеге биогеоценозды жатқызуға болады. Яғни, ол биогеоценозды отырғанымыз, өзіміз көріп тұрғандарымыздай, тіршілік ету жағдайлары ұқсас, белгілі бір аумақта өсетін, өзара байланысатын түрлердің тіршілік ортасы деп айтсақ та болады. Балар табиғи экожүйеге мысал ретінде дала, тайга, орман, көл және шөл. Сонымен қатар шалғын және тағы да басқа жерлерді мысал ретінде айтуға болады. Балар, экожүйе деген кезде сіздердің ойларыңызға не келеді? Экожүйе деген кезде бізге продуценттер, редуценттер, консументтер, сонымен қатар биогеоценозбен байланысы келеді. Ендеше олардың әрқайсына жеке-жеке тоқталайық. Балар, яғни продуценттер дегеніміз не? Продуценттер, яғни өндірушілер дегеніміз қоршаған ортадағы биорганикалық заттардан фотосинтез немесе хемосинтез процесі арқылы тіршілігіне қажетті органикалық заттарды түзетін организмдер. Ал консументтер дегеніміз не? Консументтер бұлар тұтынушылар. Олар жануарлар өсімдіктермен қоректенгенде дайын органикалық заттармен қоректенеді. Яғни дайын органикалық заттармен қоректенетін организмдерді айтуға болады. Ал келесі бізде редуценттер, яғни ыдыратушылар. Ыдыратушыларға өлі органикалық заттарды, яғни өлекселермен организм қалдықтарын ыдыратып, оларды органикалық емес заттарға айналдыратын организмдерді айтамыз. Яғни продуценттер өндірушілерге өсімдіктерді, консумент тұтынушыларға жануарларды, ал редуценттер ыдыратушыларға микроағзалар мен саңырауқұлақтарды мысал ретінде көрсетуге болады. Балар, сіздерге мысал ретінде табиғи экожүйеге орталық Тянь-Шань табиғи экожүйесінің нақты көрінісі беріліп тұр. Яғни бұл табиғи күштердің арқасында пайда болған өсімдіктер мен жаңағы тірі ағзалардың нақты бейнесі десек болады. Бұл бізге табиғи экожүйеге мысал ретінде қарастыруға болады. Ал балар, экожүйенің шығу тегіне байланысты екінші түрі бұл жасанды экожүйе. Жасанды экожүйе дегеніміз адам іс-әрекетімен жасалған бау-бақша, саябақ, тоған, су қоймаларын айтуға болады. Жасанды экожүйеге сонымен қатар агроценозды жатқызуға болады. Яғни агроценоз белгілі бір деңгейде және сипатта өнімділігі болатын адам өз мақсаты үшін жасаған жасанды биоценозды айтамыз. Оған тоғандар, гүлзарлар, аквариумдар жатқызуға болады. Балар, еніше мына суреттерге мән берейік. Бірінші сіздерге берілген аквариум. Аквариумның ареалы, яғни бұның шынымен шектелген, оған берілетін жарық, жаңағы берілетін азық түлік, бұның барлығын адам өзі жасап отырады. Яғни бұл балықтарға, өсімдіктерге адам өз қолымен тамақтандырып, өз қолымен бұл ортаны, жасанды ортаны жасап отырады. Келесі бұл бізге берілген гүлзарлар. Бұл гүлзарларда әдемілік үшін, мәдениеттілік үшін адамдар өз қолымен жасайды. Бұл да жасанды жүйеге мысал ретінде айтуға болады. Келесі бұл бізде егістік. Егістікте дәнді дақылдар алу үшін, арнайы бір жаңа өнімді егіп, одан мол өнім алу үшін арнайы адамдар жұмыс жасайды. Бұны да жасанды жүйеге мысал ретінде қарастыруға болады. Келесі бізде тағы да гүлзарлардың түрлері. Бұл да адам қолымен жасалған жасанды жүйеге жатады. Балар, сонымен қатар жасанды экожүйеге тағы да қандай мысалдар келтіруге болады? Яғни жасанды экожүйе деп отырғанымыз балар, адамның қолымен жасалатын жүйе.
яғни бұл жерде адамның жаңағы қолмен жасалатын өнімдерде бұларда өсімдіктің, жануарлардың түрлері қолданылады. Бірақ адамдар бір өсімдікті өсіру үшін оған жасанды орта жасайды. Немесе бір жаңа жануарды өсіру үшін оған жасанды орта дайындайды. Немесе біз өзіміз мысал ретінде балықты өсіретін болсақ, оған да арнайы тоғандарды дайындайды. Яғни жасанды жүйе деп отырғанымыз, бұл арнайы жасанды ортада өсімдіктерді, жануарларды өсіру, баптау, яғни адамның іс-әрекеті арқылы жасалатын жүйе. Ендіше жасанды жүйе мен табиғи жүйенің айырмашылығы болар. Табиғи жүйеде адамның қолы тимейтін болса, яғни ол табиғи күштердің әсерінен пайда болатын болса, жасанды жүйеде адамның іс-әрекеттері арқылы, яғни адамның қолымен жасалатын жүйе деп айтуға болады. Балалар, сіздер бүгін экожүйенің шығу тегіне қарай екі үлкен түрмен таныстыңыздар. Олар табиғи экожүйелер және жасанды экожүйелер. Ендіше осы сабақты бекіту мақсатында бірнеше тапсырмалар орындайық. Бірінші тапсырма. Сіздерге әрбір нысанда экожүйелердің жаңа суреттері берілген. Яғни, әр нысандағы суретті сәйкес келетін экожүйесімен байланыстырыңыз. Сіздерге табиғи экожүйе берілген және жасанды экожүйе берілген. Яғни, суреттерді бір-бірімен байланыстыру қажет. Балалар, жаңа ғана атап өткенімдей, экожүйелер екі үлкен топқа бөлінеді дедік. Яғни олар табиғи және жасанды. Мына суреттерге қарап, осыларды ажыратып көрейік. Бірінші сіздерге берілген бау-бақша. Бау-бақша адамның көмегімен жасалатын болса, ол қайда жатады? Яғни жасанды экожүйеге жатады. Ал екінші сіздерге берілген тайга. Бұны адам қолымен жасайды ма? Жоқ әрине, ол табиғи күштердің арқасында пайда болады. Оны біз бірінші табиғи экожүйеге жатқызамыз. Ал үшінші сіздерге гүлзарлар берілген, яғни бұл әдемілікке, мәдениеттілікке арналып өсірілген гүлдерден жасалған қолөнер деп айтсақ та болады. Яғни бұл гүлзарларды жасанды жүйеге жатқызамыз ба, әлде табиғи жүйеге жатқызамыз ба? Әрине, адамның қолымен жасалғандықтан оларды жасанды жүйеге жатқызамыз. Ал келесі бізде дала, яғни даланы табиғи жүйеге жатқызады екен. Себебі ол табиғи күштердің әсерінен пайда болған жүйе. Балалар, енді екінші тапсырманы орындап көрейік. Екінші тапсырмада сіздерге экожүйелердің суреттеріне сәйкестендіріңіз дейді. Яғни табиғи экожүйе қайсысы және жасанды экожүйе қайсысы. Жауабы жаңа ғана атап өткенімізде табиғи экожүйе, яғни табиғи күштердің әсерінен пайда болатын экожүйені жатқызамыз, және жасанды экожүйеге адамның қолымен жасалған заттарды жатқызамыз, яғни гүлзарларды жатқызады екенбіз. Балалар, сіздер бүгінгі сабақта табиғи және жасанды экожүйелерді салыстырдыңыздар және олармен таныстыңыздар. Яғни табиғи экожүйе дегеніміз табиғи күштердің арқасында пайда болған, адамның қолы тимеген табиғи кешен екенін білдіңіздер. Және жасанды экожүйелер, яғни адамның іс-әрекеті арқылы орындалатын экожүйе екенін білдіңіздер. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңыздар.